жауып, Аха. бес Иә. циклды жауып, мен жаңағы Алматы қаласына форумға барған кезде, ертесіне Иә. сабақта отырғанда мен сізбен қатар отырып қалдым. Сонда жаңа Иә. сізбен таныстым ғой, енді танысыз. Сізде бола Ага. ма болмай ма, сонда сіз 30 цикл жапқансыз. Сол 30 30 цикл цикл жапқан еді. кезде мен, Вау. да, 30 цикл деп айтқансыз. Сонда мен армандап, мынау не деген 30 цикл, мен соған жетсем екен деген едім. Мына Иә. компания оған берді, иә. Мінекей. Что-то запись не то отыр ма, или Мариям ханым? Мариям ханым. Міне қосамын. Қосылды ғой дауысым. Шықты ғой дауысым. Даусыңыз шықты, өзіңіз жоқ болып кетіп жатсыз ғой. Иә, сол, мен қазір міне. Мынау что-то жоқ болып кетіп жатыр. Иә. Ал, мінекей енді мен өзімді көріп, енді көріп жатырмын. Біздің операторларымыз қайда? Қызық жағдай болды ғой мынау. Так, енді уақыт дегенің неше болды қазір? 7 минут кетті. 4 минут кетті. Сәл күте тұрамыз ау деймін, иә? Сәл күте тұрамыз ба? Иә. Қанша адам кіргенін де мен байқап тұрған жоқпын. Маржан? Енді біздің екеуміздің бұл жерде кездесуіміз мынау тарихымыз ғой, шындап келген кезде. Қай компанияға барсаң да, қай жерге барсаң да, компания болсын мейлі, басқа адаммен таныссаң да, адамға ең керегі нәрсе, адамдарды қызықтыратыны өмірбаян дейді. Тарихымыз. Иә, бізге енді маңызды емес, ол адамдар бізге бал қоюшы деп айтамын. Иә, сол үшін, иә, біз енді бұл жерде бұл бизнеске қалай келдік, қалай бастадық, ешкім оңайлықпен бастамайды, ешкім бір жаңа бар болып асты тасығаннан келмейді дегендей. Қазір неше түрлі адамдар бар, мысалға компания десе, өзіңіз білесіз, жаңа екі қолын ала қашатын, білемін деп шығады, бәрі ақылшы болып. Сол үшін жаңа біздер енді бастай берейік. Кірген адам өзі жалғасын тауып кіріп кете береді. Иә. Даусыңыз естілмей жатыр. Мен кіргендерді окты бассам, мен қорқып тұрмын. Даусым естілмей жатыр ма? Енді ше? Болды, енді естілді жақсы. Енді жақсы естілді. Даусым. Енді жақсы естілді. Ой, так. Операторлар бізді немножко сәл подвели, получается. Так, енді сәл күте тұрамыз ау деймін. Күте тұрамыз ба? Күте тұрамыз, да? Так. Иә. Қайырлы кеш деп қояйық кіріп жатқан тыңдармандарға. Иә. Иә. Мына жерде. Так. Қанша адам кірді? Сіз көріп отырсыз ба? Мен көріп не қылып жатқан жоқпын. Мен тек қана әзір сізбен ғана отырмын. Мен де солай отырмын. Мен де солай отырмын. Иә. Не қыламыз онда? Бастаймыз ба? Бастаймыз. Кіретін адамдар, қосылатын адамдар қосыла берсін, иә, эфирге. Ал енді кеш жарық, серіктестер, тыңдармандар, кеш жарық, Маржан ханым. Кеш жарық болсын, сізді көргенде қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Енді бүгінгі сұхбатымыз сондай көңілді, әдемі, сондай жақсы өтеді деп сенемін. Екеуміз бір-бірімізге сұрақ қойып, сұхбаттасып, иә, қандай? Біраз пікір алмасамыз. Сол, енді, ал онда мен бастық сұрағымды қоя берейін. Бірінші сұрағымды қоя берейін. Жарай ма? Жарайды. Ал енді, Happiness компаниясына дейін қай салада қызмет жасадыңыз?
өзіңіз туралы айтып берсеңіз, және Happinessке келген тарихыңызды айтып өтсеңіз. Иә. Өте әдемі, керемет мына сұрақ қойып отырсыз. Бұл жерге барлығы сетевик боламын деп келмейді. Барша осы сетеу маркетингке келгендердің баршаларының дипломы бар, баршаларының қызметі бар. Сол сияқты мен де көп балалы отбасынан шыққанмын. Жаңағы арманым негізі дәрігер болу еді, шындап келген кезде. Бірақ дәрігерге қол жеткізе алмағаннан кейін, білесіз, енді әйтеуір үйге қайтуға болмайды. Басты жаңағы жерде салбыратып мұғалімдікке тапсырғанмын. Содан кейін сол мұғалімдік жұмысыммен мені кейіндірек біраз жұмыс жасадым. Кейін жолдасымызбен біз бас қосқаннан кейін жолдасым ол кезде жаңағы заводтың, шин заводтың начальнигі еді. Ол кісі сол шин заводтың садигіне мені тәрбиеші қылып орналастырды. Сонда мен сол жерде жұмыста тәрбиеші болып жұмыс жасап жүрдім. Неге десе, біздерге жаңағы білесіздер, ол кезде үй деген, баспана деген өте тапшы болды. Біздер жаңа сол кезде Апшицияда қол жеткізгенімізге қуанатынбыз отбасын құрғаннан кейін. Сол Апшицияда жаңадай өмір сүріп жаттық. Солай жаңағы балалы болдық, бөпелі болдық дегендей, кішігірім кейіннен жаңағы өзімізге лайықты үй алдық дегендей. Сонымен жаңағы осылай өмір сүріп жүрген кезде білесіздер, мынау Совет одағы тарап кеткен кезде қандай қиын жағдай болды. Жолдасым жұмыстан босады. Уже бұрынғыдай емес, алғаш кезде бәрі бақытты әлем болып өмір сүрдік, бәрі жеткілікті болды. Кейін келе уже біздерде әлі уже ақша жағынан, қаражат жағынан жаңағыдай қысыла бастадық. Солай жүрген кезде менің бір айлығым, ол кезде айлықты уақытысында бермейді, берген күнде де жаңағы тауыққа тары шашқандай қылып жаңағыдай шашып береді. Бірі жетсе, бірі жетпейді, не жол беремей жеткізетінін білмедім. Не жаңағыдай не балдарыма тамақтандыруды жеткізе алмадым. Жолдасым не ол кезде жұмыс тапқанына қуанып жүрді. Бірде бар, бірде жоқ. Жұрттың бәрін білесіздер, жаңа кезіп кетті дәл сол кездері. Сонымен күндердің күнінде менде бір сондай есіме алсам кейде даже көңілімді босап қалады. Сол жаңағы жолдасым май арқылап Талдықорған еліне кетті. Ол кезде сотовый телефон жоқ. Содан кетіп, жаңағыдай ол жоқ болып кетті, келем деген адам жоқ. Не болған білмейміз, хабарсыз, ошарсыз. Сонымен жаңағы мен ана балдарыма тауып беретін бір үзім нан да қалмады. Немен тамақтандыратын білмедім. Сонда бар айтқан сөзім, 2 перзентімді алып, жатыңды үйді қараңғылап тастайын ғой, кәдімгідей. Жаңа қараңғылап, ана тұрып кетпесін, ұйықтай берсін, ұйықтаса қарын тояды деп айтам. Қарнымыз ашты деп жылаған кезде, ұйықтаңдар сендер, ұйықтаңдар, қарындарың тояды деймін ғой. Сонымен не керек, жаңағы солай сөйтіп өзімді көзім ілініп кетіпті. Көзім ілініп кеткен кезде үлкен перзентім барып, жаңа корзинаны ақтарып, қарны ашқан, ізденген. Бір уақытта алдыма жүгіріп келіп, жылап тұр. Мама, тегізір. Мен чеснок жеген едім қарны ашқаннан кейін, құлақтарыма ашып кетті, дірілдеп кетті деді. Сол кезде мен енді қатты бір өксік болды. Менің көзіммен жас емес. Кәдімгі көкейімді тесіп, жүрегімнен кәдімгі қан аққандай болды. Сол кезде мен былай көзімді жаудым да, көрсетпейінше осы балдарыма деп, мен бұл перзенттерді не үшін өмірге әкелдім? Егер мен бұларды бағамасам, бір өзім нан тауып бере алмасам деген сырып, мен жаңағы жұмыстағы соңғы айлығымды алдым. Сөйттім да, ашу ызаға буындым да, саудаға шықтым. Сонда Мәкен келді арада сәл, 1-2 күн өткен соң. Сонымен не керек? Ашу ызамен жаңағыдай саудаға шығып кеттім. Содан кейін қазір сәл айып етпеңіздер. Сонымен саудаға шығып кеттім. Саудаға шығып, жаңағы маған айтады ғой Мәкен, әй сен сауда істей аласың ба, жасай аласың ба дейді, жасаймын деймін. Ана не дейді, аш қасқыр бәріне дайын тұрады екен ғой. Сонымен жасаймын деймін. Сен өміріңде жасап көрмейсің, жасаймын мен деймін, мен істеймін деймін. Сонымен жаңа саудаға, базарға барып, Шымкентте өзі бір ғана базар болатын, көп базар, Верхний базар деп жатады қазір таңда. Сол жерге барып, жұрттар не жасап жатыр деп бүйтіп қараймын ғой. Қарасам жаңағы таң азанмен Өзбекстаннан жаңағы ол кезде Волга, Москвич, Жигули деген машиналар болатын. Соларға жаңағы помидор алып зелень әкеледі, ана адамдар алады. Бірінші бақыладым, шындап келген кезде.
қалай істеп жатыр, не жасап жатыр дегендей. Қарасам, жаңағы зелендер пучогымен алар екен де, и раз бөліп тастап, жіппен байлап, жаңағыда бүйтіп сатып не алар екен. Өзім соған түсіп кетті да, қой, мен де осыны жасайын деп, ертесіне азанмен барып, олар не алар екен, сумкамды мен де апарып, олар не арқалады, не істеді, соны копировать еттім шындап келген кезде. И соны жаңағыдай жасап, саудамен айналысып кеттім. Содан 10 жыл бойы мен жаңағыдай саудамен айналыстым. Аллаға шүкір, әйтеуір біріміз екі болды, аяқтан ықтап тұрдық дегендей. Солай сауда жасап жүріп, күндердің күнінде білесіздер, сауда деген нәрсе қандай, төбеңнен су өтеді, аяғынан сыз өтеді дегендей. Қанша жаңағыдай біз енді андай суықтарда тұрған кезіміз болды, күндердің күнде уже денсаулығым сыр бере бастады. Келе денсаулығым жаңағыдай сыр беріп, уже менде ақша бар, денсаулық жоқ болды. А кезінде денсаулық бар, ақша жоқ еді. Міне саудадан мен 10 жыл сауда жасаймын деп, осындай, Мариям ханым, осындай аурумен шықтым. Ақырында не қылдым, маған енді күннің астына шығуға болмайды, суық жер онда тағы болмайды. Солай жүрген кезімде мен не жасаймын? Қайтадан жұмысыма барсам алады ма екен деген сыр, менде сондай ой болды. Уже неше жылдық мен уже пропускать етіп қойғам 10 жыл бойы. Солай сөйтіп жасап жүрген кезімде маған есігімді ұрып, тоже на косметика жаңағы компаниясы кіріп келді. Ары ойландым, бері ойландым. Мен дедім, бұл компанияда жүрсем, күннің суығында жылы жерде отырар екен, күннің ыстығында салқын жерде болар екен. Неге маған жасамасқа дедім. Аллаға шүкір, сайрап отқан тілім бар ғой дедім да. Сонымен не керек, косметика компаниясында 12 жыл бақандай жұмыс жасаппын ғой. Сол жерде бақандай 12 жыл жұмыс жасаппын. Аллаға шүкір, енді ол жерден де жамандық көрген жоқпыз. Аллаға мыңдан шүкір тәуба деп айтайын. Жақсы жұмыс жасадым, табыс таптым, жетістіктерге жеттік ол жерден. Бірақ мен ешқандай ауруыма, денсаулығыма деген мен немді тапқан жоқпын, емін тапқан жоқпын. Сол ауру үстіне қайта қосылмаса, ешқандай кем болған жоқ. Учетқа алдым мен ол кездері. Бірнеше рет пышаққа іліндім, былайша айтқан кезде. Солай жүрген кездерімде күндердің күнде мен жолдасым Мейірбек мырзаны білесіздер. Ол кісі жаңағы өзінің жақсы бір араласатын жас отбасы болатын. Сол отбасы шақырып, соны тыңдаған, ол келген, бұл компанияға келіп айтқан кезде мен екі қолын көтерем ғой. Айналайын, маған тиіспеші. Менің ауруымды айналайын, законы медицина емдемегенде сенің сол тибетің емдейді дейсің ба? Это неизлечимая у меня болезнь деп қоям ғой. Сонымен солай жүрген кезімде қарасам, жолдасым $100 алады. Қой, мүмкін емес мынау деп күліп қоям оған. Қарасам, тағы да қарасам $200 алады. Мәссаған деп тағы да бүйтем. Ол алғаш кезде ақшасын алмай жүрген кезде әйел адамбыз ғой, біздер эмоциональный болып тұрамыз ғой, барып алсай дейді. Сонымен не керек, жаңағы онда да өзім мойынсұнбаймын ғой әлде де бүйтіп. Сонымен не керек, мойынсұнбай жүрдім. И одан кейін барып жолдасым маған кішкене қапаланып айтты, сен барып көр, өнімді ал, күнде маған аурумын деп айта бермегін деді. Сен өзіңді өзің умнымын деп санамай ақ қой деді. Ол жерден барлығы ақымақта деді, сен бір ғана ақылдысың ба деп солай маған айтты. Содан кейін мен уже ойлана бастадым да, қой, көңіл үшін барайын дедім. Бірінші кезде дәл солай болды менде. Бардым, көрдім, тыңдадым, маған бір ғана сөзі, маған әсер бергені, өмір сенікі, өлім сенікі. Енді ар жақ қарай қорытындыны өзің жаса деді. Маған дәл осылай айтты. Мен уже кәдімгі көзім шығып кетті. Мынау смело айтты ғой, маған көзіме бақырайып қарап тұрып дедім. Бірінші презентацияны кім берді? Кім берді презентацияны? Бірінші презентацияны енді бұл бизнестен кетіп қалды ол кісілер, оның бәрін айта жатам. Сонымен жаңағы солай үстіп айтты. Одан кейін барып мен жаңа содан кейін ойлана бастадым. Мына кісі дедім, көзіме тіке қаратты, смело айтты ғой мынау дедім. Қорқу неге нәрсе жоқ, күдіктену жоқ деп қоям. Сөйтімде қой дедім де, мен де шешім қабылдадым. Кәдімгі мен не қолданамын дедім. Маған айтайын дедім. Өнімдерді ала бастадым. Өнімдерді алдым, қарадым, сөйтсемен қолдандым. Қарасам, күннен күнге уже бетім бер қарап жатыр. Мынау арасында жақсы екен деп солай жүргем негізінде. Арада бір кішкене уақыт өткеннен кейін жолдасым Мейірбек мырза маған бүйтіп айтты,
мен деді компанияның деді юбилей болар екен деді, 6 жылдық форум деді. Сен деді сол форумға жаңағыдай барасың деді. Мен бір билет алдым деді. Ой, мен не үшін барам дедім. Сөйтсем болса, жоқ сен барып келсең, мен үйге балдарға қарап отырамын дейді ғой. Иә, сөйтсем мен онда да мен бүйтіп андай барып, мен соған мындай не қылам деген ойда да болған жоқ. Билет алды и все, бұл мен өзім ойым бәрі басқа жақта да. Сонымен не керек, ұзын сөздің қысқасы, жаңа маған спонсорым звондайды ғой. Маржан, мен саған пойызға да, самолетке де билет алып қойдым. Тез арада ақшаңды сал дейді ғой. Мен түсінбей қалғам ғой. Өзім как раз бір жерде жүргем әйтеуір, андай бір жиын неде. Сөйткенем, сөйтіп Мәкеңе мейірбек мырзаға айттым, маған өйстіп айтып жатыр дегенім, сал дедім, салсайшы деді. Ақыры билет алып қойды деген ұят емес па деді. Сөйтіп мен алдым, салып жібердім. Бір уақытта ана удостоверение сал десе, әй сен маған билет алып қойғансың деп кейіннен барып ойлаппын ғой. Расында мына менің удостоверениемді алмай қалай билет алып жатыр? Бұл ақшаны бірінші алып алды, одан кейін жарайды. Оны да салып жібердім удостоверениені. Сөйтсем мен не керек, ұзын сөздің қысқасы, енді уже кететін болдым, баратын болдым. Ол кезде 6 жылдық юбилей Астана қаласында болды бізде. Астана қаласында үлкен жаңа форум жерге бардық. Барып жаңа ол кезде де онша мән бермей бүйтіп жүрген мен. Сөйтсем мен барып жаңа мән бермей бүйтіп жүрген кезімде не ол жерде мені қатты түрткі болып әсер берген нәрсе былай болды. Жаңағы марқұм Алла жарылқасын алдынан Фарида анамыз. Ол кезде 80-нен асып қалған ғой. Мынау жаңағы жаймен барып, ана сахнада тұрып, $300,000 бетіп ұстаған кезде мен вообще шок болып қалғам ғой. Мә саған, әй мына апа дедім, бір қадам бассам, мен 10 қадам басам ғой. Әй бұл әшейін жай бит бір сөз айтқанда мен 10 сөз сөйлеп тастаймын ғой қанша адамға. Отырмын, уже менде бір іште андай не дейді ана белый зависть деген болады ғой адамда. Сондай қайнау болды ғой мына іш деген жаңағы ішпене бітіп тырналып дегендей кәдімгі белый зависть қой. Мә деп бүйтіп тұрмын ғой. Сол аралықта кейін маған қатты тағы бір түрткі болғаны, мен өзім мынау жаңа айтып жатырмын ғой, косметика компаниясында істеп жүргенде біз тек қана шетелдің адамдарын көреміз ғой, шетелдің адамдары жаңағы Афьохник дейді, тағы Роберт бірдеңке дегендер бар. В общем, шетелдікін айтып бүйтеміз да, өзіміздің қазақтан болмайтын. Сонда мен бүйтіп армандайтын едім, қашан біздің қазақтың осы қыздары, балдары өйстіп қара көздері өйстіп шықса екен, мынандай акционер деген біз что аузымыз талтырып айтатын болсақ екен деп мен сондай армандайтын. Ей, өзіміздің қазақ қой деп бүйтіп айтатындай қылып, мақтанышпен айтатын, қашан сондай болар екен деп сөйтіп жүретін едім. Сөйтіп жаңағы өзіміздің жаңа жол салып, жол көрсеткен жаңа апамыз үшеуі шығып, үш жақтан прям шықты да. И раз жаңағыдай былайынан қол ұстасып тұрған кезде менің көзіме кәдімгі сол жерде қазақи юртаны көргендей болдым ғой. Ана мәссаған деп бүйтіп сол арада сен жас тоқтамайды. Сол кезде маған қызықтың көкесін айтайын, ана компаниядан звондап тұр, уже сыбыс кеткен ғой, мынандай компанияның юбилейіне кеткен, мынандай мен айналысып жатыр дегендей. И маған звондап тұр, біз сізді терминацияға бердік, сіз оказывается басқа компаниямен айналысып жүр екенсіз десе бүйтіппін ғой. Әй берсең бермеші, мына қызықтың бәрі одан зор мына жақта болып жатыр екен деп. Жаңа бүйтіп айтамын ғой, мына жақта қызықтың бәрі болып жатыр екен дегіземін ғой. Бере оған басымды жатырмаймын ғой. Сол кезде сол 6 жылдық юбилейде жаңағы спонсорым өзімнің өте керемет жан адам, жаңа Бейбіткүл Жармұхамбетова, Әзім қызы, сол қыз кезде $50,000 чегін алған, күміс қыран болып. Сонымен жаңағы күміс қыран болып, сөйтіп сонымен ол кісіні қасына барып, как раз сол чегімен бүйтіп түсейін деп жатқанда, Азимна маған ана жақтан звондады, терминацияға бердік деп айтты десе, бүйтеді ғой, дейді, қой берің, міне бұдан күшті екен ғой деп қоямын ғой. Сөйтіп сонымен бұдан күшті деп, сонымен не керек? Қайтар кезде самолетке ұшып кетіп жатырмыз. Раз жазып жатырмын ғой. Жаңа әлі күнге дейін ол менің блокнотым бар, сары блокнотқа жазып жатырмын. Менің өмірім бүгіннен бастап Happiness компаниясымен бірге болады дедім. Себебі неге? Денсаулықты көрдім. Жаңағы жерде үлкен табыс барын көрдім, жетістіктерін көріп жатырмын. Уже мен өзімді соған кәдімгідей рас
бұрдым да, бір-ақ күнде шешім қабылдадым да, самолетте ұшып бара жатып, жаңағы алла дегіздіріп қойып, жаңағыдай жаздым, үйге келдім. Үйге келгеннен кейін қалай жақсы барып келдің бе, солай деп сұрап отыр ғой мейірбек мырза. Содан кейін мен дедім, давай екеуміз сөйлесейік дедім. Біз дедім, аз табамыз ба, көп табамыз ба дедім. Біз дедім, екеуміз жасымыз дедім, жас емес дедім. Біз уже орта жастан асқан адамбыз дедім. Біздің денсаулығымыз дедім, мына орта жастан асқаннан кейін дедім, төмен қарап түспесе дедім, еш уақытта жоғарыламайды дедім. Сол үшін бізге дедім, мына көріп жатырмыз, қанша результат, қанша жақсы нәрселерді көріп жатырмыз. Одан балдарымыздан действительно результаттарын көріп жатырмыз, айналадан результат көріп жатырмыз. Болды дедім. Біз Алла қандай ризық берсе да, ризашылығымызды білдіреміз. Зато біздің денсаулығымыз болып жүрер екен бұл жерде. Бұйырғанын алып жейміз дедім да. Сонымен сол кезден бастап былай бастадық. Ол кезде Мәкеңнің компанияда жүргеніне 2 ай болған еді, жұмыс жасағанына. И раз келдік, бір айда сатыр сұтыр еткізді, циклді жауып тастап, осылай фитнес компаниясына келген күнім бар. Өте жақсы, өте тамаша. Ал енді өзіңізді кішкене жаңағыдай, Мариям ханым, осы Happiness компаниясына дейін кім болдыңыз өзіңіз? Айтып кетсеңіз. Енді мен өзім жайында айтып кетейін, қысқаша. Мен мамандығым менің өнер саласы. Алматы Қазақ ұлттық консерваторияны бітіріп, жолдама арқылы Құрманғазы атындағы академиялық халық аспаптар оркестріне, дүние жүзіне әйгілі оркестр ғой бұл енді, жер шарын не қылған, гастрольмен жүрген. Осы оркестрге мен жаңағы жолдама арқылы қабылдандым, консерваторияны бітіргеннен кейін. Сөйтіп сол жұмыс барысында талай гастрольдерға шықтық, гастрольдік сапарға, мына Қазақстанның түкпір-түкпірін араладық, шетелдерді, бірнеше шетелді араладық. Одан кейін айлап 40 күнде біз гастрольға кететін тұғымыз. Сонда Россияға, анау тайганың анау глуш дейді ғой, сол түптеріне дейін жаңағы барып концерт беріп жүрдік. Жәлдегі Москваның аржағында Золотое кольцо дейді, аржағында енді Ульяновск дейді, анау Харьков дейді, Вологда дейді, енді Суздаль, в общем, барлық жерді жылына 2 рет солай аралап шығатын тұғымыз. Сөйтіп енді өмір өте жақсы болды, қызық болды. Мынау жолымыздың барлығы тегін, жәнедегі дотация дейді, мына өкімет төлеп жатыр, жаңағы суточный беріп қояды бізге, сол енді аш қалмас үшін да. Сөйтіп бірақ та 1 айлық. Сонымен жүрдік, ел көрдік, жер көрдік. Сонымен енді 91 жылы мен Қытайды қалай аштым өзім үшін. 91 жылы сондай бір жоғарыдағы енді министерствоның шешімі бойынша бірінші рет Қытай еліне қазақ халқы өз өнерін таныстыруға гастрольдік сапарға біз шықтық. Сонда енді үлкен делегация, енді қазақтың бетке тұтар өнер майталмандары, халық әншілері, Бибігүл Төлегенова, одан кейін Мұрат Мұсабаев деген әншілер, сосын Жәндібек Карменов, біздің ақын қызымыз Фариза Оңғарсынова, одан кейін белгілі актеріміз Құманбек Тастанбеков, сол кезде жаңағы өз фильмін, Қыз жібек фильмін, соны өзі алып барып, сол Қытайларға кинозалдарында көрсетті ғой, енді толық версиясын. Бізге оказывается көрсеткендер солай қысқартып береді екен негізінде. Былай толық версиясын алып барып көрсетті о жақта. Біз ол кезде өзіміз концерт залда о жақта жаңағы артистермен бірге концертімізді беріп жатырмыз. О жақта қырғын қазақтар келіп жатыр, сол Қытайдың қазақтары. Сөйтіп танысып жатырмыз, олар кеп қызығып, жылап, бізбен көрісіп жатыр, жақсы қарсы алды. Сөйтіп тіпті Қытайдың қалаларын аралап концерт беріп жүрдік. Сондықтан прямо түкпір, анау Турфан деген жаңағы автономный республика дейді, Турфан деген ұйғыр өзі автономный республика. Сол жаққа дейін бардық. Сонда жаңағы мен таңғалғаным, Қытайдағы территориядағы ең ыстық жер екен. Қысы өте суық, жаңағы құрғақ, ыстық және құрғақ. Турфан деген жер. Сонда ол теңіз деңгейімен, жермен теңіз деңгейінен өте төмен тұрған жер. Сондықтан да күннің қатты түсуіне байланысты жаңағы сондай
болады екен. Өте суық болады. Сондай өте тамаша концерт. Қытай елінің дамып кеткенін мен сол кезде көрдім, өз көзіммен көрдім. Қытай елінің бір екі саты жоғары тұрғанын сол кезде байқадым. Бізде как раз 90-91 жылдар ғой енді. Бізде кризис басталайын деп жатыр. Сол кезде ол жақта қытайлар бізге айтты: сіздерде кризис басталып жатыр. Енді 10 жыл, кемінде 15 жыл қиналасыздар. Одан кейін сол кризистан шығып, ары қарай өмірлеріңіз жақсарып кетеді. Ол бізде сонда кезеңнен өттік деп сонда есімде қалып қойыпты, сол айтқан. Сол енді сонымен жаңағы Қытай Республикасын бірінші рет көріп, мәз майрам болып, сондай Қытайды мен сөйтіп өзіме бірінші рет барып көріп ашқан едім. Екінші кездескенімде уже Happiness мүмкіншіліктер арқылы бардым. Енді қысқаша айтқанымда сол. Мен енді айта берсем өте ұзақ, бірақ та қысқаша айтайын. Енді келесі сұраққа көшейік. Уақыт деген зымырап өтіп баратыр тез. Happiness компаниясына келуіңізге не себеп болды? Қандай себеппен келдіңіз? Және де жауап бердіңіз ғой деймін. Дегенмен өзіңіз тағы пысықтап. Енді бұл жерге келуіме себеп болғаны жаңағы бірінші денсаулық, айтып отырғаным ғой енді. Денсаулықтан жақсы результат көргеннен кейін, екінші жаңағы мәтіннің осылай түрткісі болды. Үшінші жаңағы осылай форумға барған кезде мен қатты уже оянғаным да болды ғой енді. Біздің апаларымыздың, мен уже бәрін жалғастырып айтып жүрмін. Енді бұл жерде себеп болған сол болды. Одан кейін мен көзім 100%-ға жетті бұл компанияға. Расында продукция 100% жұмыс жасайды біздерде. Және сен әрекетіне қарай, жаңағыдай үлкен жетуге болатын. Мен өзінде характер бар. Мен бір істі бастайын ба, соны аяғына жеткізу тырысып отырамын, қалай болғанда да. Оны тоқтатуға болмайды. Мен басқа адамдар ұқсап, секең етіп, ана компанияда, мына компанияға мен жүре алмайды екенмін. Оған мен білмеймін. Бойым оған жібермейді ма, сондай әдетім бар екенші. Біреуін бастағаннан кейін болды десіп. Сол мен себеп болған бірінші әуелі Алла, екінші денсаулық, үшінші жолдасым, төртінші ана лидеры рождаются на мероприятиях деп жатады ғой, вот сол форумда болды мен. Тамаша. Өте тамаша. Енді маған да сондай сұрақты қоясыз ғой деймін, қандай себеп болды? Не себепті келгеніңіз, өзіңіз айтып кете берсеңіз. Енді осы себебін айтайын. Ол Құрманғазы оркестрде істеп жүрмін. 90-шы жылдары елімізде, ол сол жылдары семьялық жағдаймен, отбасылық жағдаймен мен дәріс беруге, сабақ беруге, ұстаздық сондай неге дәріске көшіп кеттім жұмысқа. Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балдарға арналған таза енді сондай өте арнайы мектеп, школа, интернат мектеп бар, музыкалық мектеп. Сол жақта мен Ахмет Жұбанов мектебіне ауыстым. Сөйтіп гастрольға бару уже бара алмаймын, себебі мен уже балалы болдым, қызым болды. Сөйтіп семьядан мен шығып кете алмаймын, сондықтан да сол семьялық жағдаймен мен сол жаңағы Ахмет Жұбанов мектебіне мен ауыстым. Сөйтіп сол жылдары 90-91 жылдары ғой енді. Кризис басталды ғой. Перестройка басталды ғой. Енді әдемі өміріміз енді құлдырап, сол бір сәтте жоқ болып кетті. Сонда жаңағы елдің бәрі сокращениеге түсіп жатты, жұмыссыз қалып жатты, жұмыстан босап қалып жатты. Одан кейін жаңағы адамдар не істейді? Сасқанынан не істерін білмей, өзіңіз айтпақшы, саудаға шығып кетті, базарға. Сөйтіп қиналып, дүкендерге барсаңыз, заттар жоқ, азық түліктер жоқ, барлығы очередь жүрген жерімізде. Ол біздің поколение дегенмен сізде оны қамтыған екенсіз, қазір айтып бердіңіз. Сөйтіп тура менің жастық шағым осы кезеңге келді ғой, дәп ғой. Сөйтіп келіп, уақытылы айлығымызды бермейді. Себебін айтайын. Ол кезде жаңа теңге енді пайда болып жатыр. Рубль еді ғой. Рубль. Сөйтіп жаңа теңге енді болып жатыр. Ол енді банктерде ол печатать етіп үлгермей жатқан шығар, енді қайдан білейін, ол кезде бізге уақытылы айлығымызды бермейді ғой. Қиналып не істейсің енді? Қасымызда кішкентай киоск бар, продуктовый. Соған жүгіріп барасындағы нан, қант, шай, май, қарызға аласың ғой. Қарызға аласындағы. Сөйтіп
қарызды арнайы тетрадь арнап қойған жәлдегі сатушы. Сөйтіп баламыздағы бір кезде бір айдан кейін айлықты алғаннан кейін барып жүгіріп барып соны жабамыз. Қарызды жауып, екінші бет ашылады, жаңа қарыз басталады да. Сондай өмірлер қазір енді күлесің, а бірақ ол кезде действительно қиналдық енді. Сөздің шыны керек, қатты қиналдық. Сондай қиыншылықтар болды, басымыздан кештік. Енді жастық болды, жастықтан онша мойымадық па. Сөйтіп жүргенде маған енді қосымша табыс керек болды. Қосымша табыс. Ал енді қайдан іздеймін оны? Ол сөйтіп жүрген кезде менің құрбым Гүлнар Бертізбаева деген, өзі менің коллегам, музыкант, сол подругам келді тағы. Давайте бір керемет бір жиын болып жатыр. Соған барып тыңдашы. Бір сондай бір әдемі ұнайды саған. Барып тыңда. Өзім қарным аш, таңертең 8:30-да сабаққа кіріп кеткен, сағат 2-де шықтым. Одан кейін жәлдегі анау жаңа жиын болып жатқан, неге бармайын ба театрға? Тюз деп аталады Алматыда. Сонымен барып кіріп барсам, жәлдегі бәрі шулап, аяқтарын тепсініп, билеп, шапалақ қағып, көңілді бәрі. Барып таңғалып қарап отырдым енді. Сөйтіп қарап отырып, бір кезде сахнаға шығып жатыр, елдер шығып жатыр, сөйлеп жатыр, бір компания. Сонда бірақ та соңында сол барлығын тыңдап шықтым до конца. Сөйттім дағы мен өзіме сол кезде көзім ашылды. Мынау желілі маркетингтің, сетевой маркетингтің жолы как раз маған ашылғандай болды. Сөйтіп мен өзім ішімден бұл жерде де табыс бар екен ғой, табыс көзі деп өзіме жәндегі бір сондай отметка жасап, өзім бір жағынан осымен айналыссам болады ғой. Мына өз мамандығыммен қосып, деп Маржан. Сөйтіп жәндегі бірге алып жүрсем деп сондай ниеттеніп, сөйттім. Сол кезде жәндегі мынау словенец, өзі оратор, мотиватор, миллионер, жаңағы өзі сондай спикер, Смилян Моридің сөзі бар ғой. Бір іс шара сіздің өміріңізді жақсы жаққа өзгертіп жібереді. Тура сол мен үшін айтылғандай болды. Ол сіздің де басыңыздан өткен ол да, жаңа айтып отырсыз. Сондай сөйтіп, сондай жағдай болды. Сосын бетімді бұра бастадым. Мына жерде де мынандай. Енді базарға шығып кетейін десең, базарға шыға алмадым. Оған да товар керек қой. Товар керек. Ол енді сөйтіп мен өзім жұмысымды, мына ұстаздық жұмысымды, қара домбырамды мен тастаған жоқпын. Сөйтіп енді сол сетевой маркетингті таңдадым. Сонымен бірақ та жұмысымды тастамай, өзін екеуін бірге алып жүрдім. Сөйтіп келдім мен осы неге, осы сетке, осы желілі маркетингке. Вот, енді, ал енді ары қарай жаңағыдегі маған сұрақ қойып жіберсеңіз. Енді қазір мысалы мынау желі Маржан, сізге қойайын. Сізде мынау бизнес барысында, осы happiness-те, бизнес барысында қандай күмәндар болды? Және қандай қиындықтар болды? Именно осы happiness-те енді бәрі гладко болды деп айта алмаймын, себебі, өзіңіз білесіз, жаңағы. Соны айтып өтсеңіз, маған қызық сол. Күмән және қиындықтар. Өте орынды айтып жатсыз. Қазір мен айттым ғой, жаңағы жолдасым 2 ай болды сегіне, одан кейін мен келдім, 1 айда жаңағы циклымызды жауып тастадық деп жатырмын ғой. Сол жаңағыдай циклымызды жауған кезде менде алғашқы күмән мынау болды ғой. Анау бізде сату жоқ дейді ғой. Жаңағы годовой активизация жылына 1 рет істейсің дейді. Менде ойым енді сонда әлі күнге дейін бизнесті жақсы меңгеріп алып мағаным ғой. Жаңа битем ғой. Енді бизнесте білесіз өзіңіз, Мариям ханым, анау бірі келеді, бірі кетеді, біреу кейде өзіне алады, как потребительский сияқты. Енді жаңа битем ғой жолдасыма. Мына циклды жауып алдық, жарайды. Біздерде ар жақ қарай кетіп жатыр. Мына жерде бірі істейді, бірі жұмыс жасамайды. Значит, бұл жерде ертең біз ақша аламай қаламыз деймін ғой. Неге дейді? Потому что мыналар жұмыс жасап, андай несін активизация жасау керек қой деймін ғой. Білмейміз ғой. Сөйтсем, қоя тұрай, сондай ма не дейді? Сөйтсем, ол кісі менің атым дегенде ол әлі білмейді. Сонымен күмән сода болып, бір екеуміз, не істейміз дедік. Сөйтсем мен бүйтіп айттым, тоқтай тұр. Қазір біз барамыз, Бейбіткүл Азимнада осыны жақсылық сұраймыз деп қойым. Сөйтсем мен жаңағы Бейбіткүл Азимнаға бардық.
сөйтіп барып жаңағыдай өйстіп Азимна несім, ай жоқ, ол қаяқтан шыққан нәрсе, ондай емес, сендер маған сенсеңдерші, мен неше жылдан бері істеп жатырмын ғой, мен өйстіп осындай дәрежеге жетіп жатқан жоқпын ба дегізіп, соны айтқан кезде барып уже деп не қылдым. Одан кейін мен ешқандай ештеңеге күмән болған жоқ. Әрине енді қандай сен жетістікке жетем десең де алдыңнан кедергі болады. Ешкім аспаннан салбырап түсе салмайды бұл жерге келген кезде. Келген кезде ой айналайын деп маңдайынан ешкім сипамайды, айналайын Маржандай сен келіп қапсың, мен сен екі қалтаңды ақшаға толтырайын демейді. Болмаса сен осы компанияға келіпсің деп жұрттың бәрі келіп тіркеле бермейді, былайша айтқанда. Әртүрлі жағдай болады. Енді бұл компания болғаннан кейін әр саладан адамдар келеді, неше түрлі адамдар болады. Енді біз ана мұғалім болғаннан кейін өзіңізді мұғалімнің жолы ғой былай қарағанда. Жаңағы сол кезде үйрететін ғой енді. Жаңағы классыңда 40 бала болса, сен 40 тілде сөйлесуің керек. Соның мінез құлқымен сен сай болуың керек. Сонда сен баланы жаңағыдай жетістікке жеткізе аласың, жаңағы білімді қыла аласың деп айтатын. Сол менде есімде қалып кеткен, бұл да кәдімгі мектеп екен ғой, оқушылармен жұмыс жасағандай деп, жаңағы бәріне иә деп соның тілімен сөйлесетін халге жеттік қой. Сонда жаңағы иә. Енді сөйтіп жүрген кезімізде, жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, кім еді спонсорыңыз дегендегі. Енді сол аралықта біздің жаңағы осы жас отбасы шақырды, оған мен рахметімді айтам, осындай керемет бақыт компаниясы есігін ашып, біздерге қадам басқызып, осылай әкеп тастағанына Алла разы болсын. Бірақ өздері басқа компанияға кетіп қалды. Сол кезде бұрын енді косметика компаниядағы спонсорым еді. Ол кісі кетіп қалған кезде маған қатты удар болды. Енді білесіздер, жаңадан компания бастаған кезде жұрттың бәрі кәдімгі мынау түрігімен қарап отырар екен ғой. Осы мынау Маржан қай жерге әйтеуір барар екен дегендей қылып та енді анаяқтан кеткен кезде неше түрлі сөздер естідім ғой, қанша анау серіктестерімізден бүйтіп. Сонда жаңағы маған келгені, сен неғып жүрсің, мықты болса, неге сен спонсорың кетеді деген нәрсе болды. Сөйтіп жүрген кезде оны шақырған спонсорыма жаңағы тоже енді кейін сонымен жаңа жұмыс жасай бастадым. Ол енді спонсорым бар ғой, бұл да жаман адам емес еді. Ол да кезінде косметика саласында жұмыс жасаған. Соған арқа сүйеп жаңағыдай жұмысым жасап жүрген кезде, тура уақыт сағат келген кезде ол да кетіп қалды ғой міне. Енді маған қатты келгені, мен до того, что енді ана адамдардың сөзі өлтіріп бара жатыр. Мына іште деген намыс деген кернеп бара жатыр да. Блин, дегізіп. Сонда жаңағы не істейтін білмей бүйтіп тұрдым да Бейбіткүл Азимнаға бардым. Бейбіткүл Азимна, мен сізден бір нәрсе ғана сұрайыншы, екеуміз сөйлесейікші деймін. Ай, не болып қалды, тыныш па? Жоқ, тыныш емес, мен уже жаныма тиіп кетті дедім. Маған айтыңызшы, сіз де кетесіз ба осы бизнестен дедім. Мен қайда барамын дейді. Ана кетті ғой, пәленше кетті, түгенше кетті, мен уже жаныма тиді. Мен сол 12 жыл істеген жұмыс компаниямды тастап, осы жерге келдім ғой мен уже намысыма тиіп бар жатыр. Ана сөздері қамшыдай арқама батып бар жатыр деп жаңа намыстанып бар жатырмын ғой. Сөйткеннен мен қайқа барам деді. Бәрі кетсе де мен ешқайда кетпеймін деді. Мен осы жерден нанын жедім, осы жерден мен нәтижесін көрдім, мен осы жерден жетістікке жетем. Маған десе, бәрі кетсе де мен осы жерден қайттан өсіп өніп, үлкен команда құра аламын деді. Олай болса дедім, менің спонсорым сіз боласыз деп, дәл осылай дедім. Жәрдем берем ғой деді. Жоқ дедім, маған сіз боласыз менің спонсорым дедім. Негізі рахмет Аллаға шүкір, Бейбіткүл Азимнаға маған көп сол кезде көмек берді. Ол кездері біздер уже 10 цикл жапқан кезіміз, VIP-1 деген дәрежедеміз. Сонда алғашқы болып мен жоғарғы спонсорларға рахметімді алғысымды айтқым келеді. Сәулеш Қомаровна қандай керемет, бірінші болып сонда жаңа спонсорларым кетіп қалған кезде, Маржан, сен мықтысың, айтпесем, Сәулеш Қомаровна былай қарағанда менімен былай ол кезде әлі онша былай тани бермейміз, енді көргенбіз, сурете түскенбіз, но былай несін білмейміз ғой. Сонда маған жаңа жаз жіберіп, хабарласқаны ғой. Маржан, сен мықтысың, сен әлі көресің, талай жерді, талай ішіңді жаңа бағындырасың. Сен ешкімге қарама, сен жүрегіңді тыңда дегізіп андай жазған кезде, мына кісі мені танымайды, бірақ бұл мені ана жаңа мотивировать етіп, жігерлендіргізіп, бұл мені вообще көтеріп жіберді ғой деп бүйтіп қоямын. Оған мәз боламын, мынандай Сәулеш Қомаровна маған шығып осылай хабарласты ғой дегендей, жаңа мәртебе кәдімгі бір бүйтіп көтеріліп қаласың, сондай болды. Содан кейін барып, жаңағы Азимна маған өте көп жаңағыдай жігер берді, көп көмек берді. Жаңағыдай былай жаса деп жолдарын көрсетті. Одан кейін келе мынау жаңағы Ұмсынай ханымға мен үлкен рахметімді айтамын. Жаңа
көрген жерде жаңа бізге бизнес айтам деп жаңағыдай тартып ұстап алып біздерге постоянно бизнес айтып үйретіп не қылатын. И одан кейін ана Гүлбарша Айдарханова өте тамаша кісі. Енді оның түріне қарап кәдімгідей нұрланып, жаңа жүзінен нұр шашып тұрған кезде енді жаңа төбем көкке жеткендей болып тұрады ғой, ананың түріне қараған өзі. Рахат қандай керемет, әдемі, мәнерлі қылып бүйтіп жеткізіп тұрады. Міне сондай керемет компания. Сол кезде мен өзімді сезіндім. Мәссаған, мен неге қиналып, неге мен жылап жүрмін? Командам Аллаға шүкір тұр ғой. Мыңдан шүкір, тәуба деп айтайын осындай командаға дегізіп. Иә, сөйтіп сонымен одан да мен алға қарап жұмыс жасамайын ба деп өзім солай не қылдым да. И басып Аллаға шүкір міне жұмыс жасап, енді өмір болған соң мен енді кетіп қалған команда да болады, істемей жатқан команда да болады, басқа компанияға кетіп жатқанда болады. Но команда шындап келген кезде олар маған қиды тудырған жоқ. Бірақ менің арманым өте мықты, өзімнен жігерлі команда болса, и және өзімен озып түссе дейтін едім, статусы да өссін менен дейтін едім. Себебі бұл бизнесті уже шайнап найзұш біліп алдық қой. Бет қарағанда өзінен кейін бүгін келген адам өзі сенен озып кетсе де қандай саған үлкен мәртебеңді әкеп қоятын жаңағы табыс беретін. Міне сол үшін сол сияқты армандайтын едім. Аллаға мыңда мың шүкір, тәуба деп айтайын. Міне 2025 жылы сол жаңағы арманымызға қол жеткіздіріп отырғызған мынау жаңағы біздегі командамыздағы қазіргі күміс қыран біздермен бірдей болып бір статуста тұрған мынау Әлібай мырзамен және Жанат ханымға молодец, мен ризамын. Сол кісі енді өзінің жаңағыдай аттай тулап, жаңа кісінеп дегендей өзінің бар несімен, біліммен ізденісте жүреді қашан қараса. Міне сондай үлкен командаларды құрып, сондай командамен мен мақтанамын, марқаямын. И және де басқа да енді командаларымыз бар, оның бәрін жіпке тізіп айтпаймын, соның ішіндегі ірі тұлғасын атап отырмын. Міне сол ешқандай, иә, ол кісінің бойында соншалықты сондай байқағаным, жаңағы қызуғанды, намысты, сондай өзі. И намысты бар адам өте жақсы екен. Алға қарай ұмтылып, өзінің рухани байлығын аша білетін адам екен. Міне сондай адамдармен біздер жұмыс жасап жатырмыз. Енді мен жаңа қиындық деп жатсыз ғой, қандай қиындық болды дейсіз ғой. Енді қазір ғана историямды айттым ғой. Жаңа балдарыма нан тауып бере алмай қалдым деген кезде. Мен мына алдымыздан шығып жатқан жұрттың сылтау айтып, қылтың-сылтың ететін маған ол ешқандай қиындық емес. Иә, бұл бизнеске кім келмейді, кім кетпейді. Мынау қазіргі таңда бәрі адам оқыған. Бір емес, екі дипломнан бар. Бәрі ақылды, бәрі көзі ашық, бәрі даналы, енді көкейі ашық адамдар. Бірақ бізде жетіспейтін не? Тек қана ма сана екен ғой, мен соны түсіндім. Иә, сана. Мынау санасын тереңге жібермейді да, мен қайда келдім, мен кіммен жұмыс жасап жатырмын деген нәрсені солай білмейді. Так, иә. Маржан ханым. Иә, сол үшін мен де жаңадай ондай қиыншылықтарды мен бүйтіп әшейін жеңіл-желпі ғана бүйтіп аттаймын деп өтіп кете беремін. Самое главное, бұл өмірге келгенде мен әзір мынау серіктестерге айтатыным, мен жаңадан келген серіктестерге. Әрине енді үлкен дәрежедегілерге біз айтамаймыз, себебі олар көпті көрген адамдар бізден. Жаңадан келген серіктестерге айтатыным, қиындық көрдің ба? Азанда тұр да, Алла маған мына күнді сыйлады ғой. Мен самый главный жив и здоров, жаңағыдай денсаулығым мықты және тірімін ғой. Значит, мен тағы да бір сауап іс жасауға мүмкіндік Алла маған берді ғой. Мәссаған дегізір күлу керек, шығып кете беру керек қой, болды ғой. Алла сенің жолыңды аша береді. Міне сол. Өте тамаша. Керемет, өте тамаша. Керемет, молодец. Ал енді маған сұрағыңыз қандай сұрақ еді? Сізге, мен енді сұрақ қояйын деп жатқаным, енді әрине мына сетевой маркетингте жүрген кезде, мына жүйелі маркетингке да, сетевой маркетингке келуге адамдар неден қорқады? Так, иә. Мынау желілі маркетингке келуге адамдар неден қорқады? Біріншіден, сетке келсем, авторитетімнен жұрдай болам деп ойлайды. Авторитетім жоғалады деп ойлайды. Одан кейін беделім түседі деп ойлайды. Және елге күлкі болам деп ойлайды. Және пакет арқалап жүрем, сөйтіп сатып жүрем деп ойлайды. Негізі. Бұл жақта ол жалған түсінік қой. Жалған түсінік. Ол өзін өзі жаңағы успокаивать етіп, сөйтіп жаңағы жұбатып, мен сөйтсем беделім түсіп қалады деп, авторитетім түсіп қалады деп жүреді ғой сөйтіп.
енді жоқ, ол жалған түсінік. Керісінше, мынау желілі маркетинг сіздің жан-жақты талантыңызды ашып жібереді ғой. Талантыңызды. Вот қараңыз, біз сахнада шығып сөйлеп жатырмыз. Ол басқа жұмысымызда ондай болды ма? Болған жоқ. Біз жәлдегі ораторлыққа, спикерлыққа бізді дайындайды. Сонымен мотиватор қылып. Одан кейін тағы да біз уже адамдармен қарым-қатынас бизнесі ғой бұл. Қарым-қатынас бизнес отношения. Сонда біз адаммен қалай сөйлесуді үйретеді. Ол да болса бір профессия. Сондықтан бұл жерде осы сетқа кіріп, біз бірнеше жаңағы мамандықты алып шығамыз ғой. Жаңағы 5 жыл 2 институттан бітірген институт, енді оған рахмет, дипломдарымыз бар, Құдайға шүкір. Но мынандай профессия, бұл үлкен кәсіп қой. Бұл үлкен кәсіп бірнеше жаңағы неден тұратын. Бірнеше жаңағы түрінен тұратын. Содан кейін жаңағы мен не деп айттым? Оратор, спикер, жаңағы организаторлық, команда құру, ол организаторлыққа жатады ғой, дұрыс па? Одан кейін біз адамдармен дұрыс сөйлей беру үшін әрбір неше түрлі қыңыр қырсық адамдар көп, жаңағы бізге көнбей тұрған. Олармен қалай сөйлесуді, біз уже психологпыз ғой. Біз как рентген психолог ретінде біз ол адамды біз танып, оның жәлдегі несін выявить, причину ғой, былайынан қарағанда. Сонда жәлдегі оның жүрегінде қандай не бар, жүрегінде қандай ауру бар, жүрегінде қандай уайым бар, соны біз шығара білеміз. Көрдіңіз ба, біз енді психолог болмай кімбіз? Психология жәлдегі не саласында. Одан кейін барып, және біз тибетологпыз. Біз адамдарды емдей аламыз ғой. Осы мына шығыс өнімдермен, керемет жоғары сапалы өнімдерімізбен. Мынаның өзі қазір 5 мамандық болып кетті, 5 профессия. Сондықтан ары қарай енді талантыңыз ашылады. Сізде енді қалтамыз ақшаға толғанда не болады? Батылдық пайда болады. Ары қарай уже әрине болжам болады. Сөйтіп біз нық аяғымызды басып, өз болашағымызға біз смело жүре аламыз. Солай. Одан кейін мен айттым, үлкен бұл кәсіп деп айттым. Үлкен жаңағы орысшалап айтқанда не деп айтылады? Үлкен профессия, кәсіп деген профессия ғой. Профессия, мамандық. Ал енді бұл желілі бизнесқа негізінде кімдер келеді? Негізінде. Сразу мен де келдім ғой. Сізде жаңа 1 ай болмаса, күйеуіңіз келді дегенде Мейірбек мырза. Сонда бірінші ойы озық адамдар келеді бірінші. Одан кейін талғамы жоғары адамдар келеді. Талғамы жоғары адамдар келеді. Одан кейін барып алдына арман, мақсат қоя білетін адамдар келеді бұл жерге. Арман мақсатқа үйретеді ғой бізге. Сонда арманымызды орындаймыз деп, сондай бір сеніммен келесің. Одан кейін әдемі өмірге талпынатын жәлдегі мүмкіншілік бар деп келеміз. Және бай қуатты өмір сүру үшін, біз өзімізге шешім қабылдап, сізде өзіңізге шешім қабылдап келдіңіз ғой. Сондықтан да бай қуатты өмір сүремін деп, өзіңізге сеніп, шешім қабылдап, сөйтіп келеміз. Көрдіңіз ба қандай? Жәлдегі іс-шарада барып, тыңдап, сол кезде барып біз пісіп жетілдік қой, сол сияқты. Сол кезде біз уже ойлап отырмыз ғой, ой өрісімізбен. Сонда бәрін түйіп отырмыз. Сөйтіп өзіңе шешім қабылда, ойы озық адамдар келеді екен. Көрдіңіз ба бұл жерге? Сонда еңбекқор адамдар келеді. Бұл жерде қып-қызыл еңбек қой. Еңбек қой қып-қызыл. Бұл жерде дайын ақша қай жақта? Дайын ақша деген. Сонда басында енді қиналмаңыздар қалай? Әрекет жасау, бірақ қиындыққа мойынсұнбау керек та, қажетті. Қиындыққа мойынсұнбау керек. Қиыншылық деген ол түк емес. Бұл әдетке айналдырып, сол бір жұмысты жаңағы ары қарай қозғай беру керек. Анау актер, мынау бүкіл дүние жүзіне әйгілі актер бар ғой? Джеки Чан. Содан бір журналист сұрапты. Сіз қалай жетістікке жеттіңіз деп. Сөйтсе, жаңағы сіз бір іспен ұзақ айналысыңыз, сонда жетістікке жетесің деген екен.
Сонда былай, как вы достигли успеха дейді ғой. Как вы достигли успеха? Как достичь успеха? Сол кезде ол айтады, это очень просто дейді. Это очень просто. Долго занимайтесь одним делом. Көрдіңіз ба? Сонда сол бір нүктеге қарап, жаңағы инемен құдық қазғандай, сол қаза берсең, сол жерден байлық шығады ғой. Алтын шығады. Сол сияқты жаңағы сөйтіп, енді бұл тағы да бұл осынау сетте, және бұл сетте, желілі маркетингте тағы да бізге білім береді ғой. Жан-жақты біз біліміміз ашылады ғой. Біздің мынау стартинговымыз, базовый семинарымыз, спецназымыз, тимбилдинг жақында Құдай бұйыртса 10-нан 15 арасында Шымкентте, Құдай бұйыртса шырайлы Шымкентке барып, бірге сол сұхбаттасып, бірге араласып, сыйласып, сол тимбилдингке қатысамыз. Үлкен, ол өте мықты практический занятие ғой. Прокачка дейді. Енді ол кезде адам енді 280 градусқа неғып кетеді ғой, өзгеріп кетеді ғой адам деген, көрдіңіз ба? Соған сол керемет сабаққа барайын деп отырмыз Шымкентке. Сол одан кейін барып, жаңағы тағы да Алматыға осыдан біраз жыл бұрын жаңағы Роберт Кийосакида болдыңыз ба? Алматыға келіп қатысып едіңіз? Вот, Роберт Кийосаки келді. Солай ма? Одан кейін келген Әсел Сыдыкова, олардың бәрі жинап алып келген. Ол өзі де сабақ беріп жатыр. Әсел Сыдыкова қандай керемет, қыз. Одан кейін жаңағы тағы да Сайтмұрат Давлатовтың қаншама біз оның сабағын тыңдадық. Біздің компанияны және наставничествомен айналысып ол да жаңағы неғып жүрді ғой, басында көмектесті ғой. Оның қаншама кітаптары бар. Роберт Кийосакидің кітаптары барлық осы мінекей. Сосын кейін тағы да айтайын дегенім, біз Москваға 10 жылдыққа барып, Москваға барып тойлағанбыз, 10 жылдығын Москваның. Сонда о жақта Игорь Ман деген тоже спикер, керемет. Оның да сабағына қатысқанбыз. Енді бұл жерде айта берсең сабақтар өте көп. Просто ешқайсынан қалмай қатыса беру керек, өзіңнің біліміңді шыңдай беру керек. Әрине. Сонда өзіңде мынау жаңа тәжірибеңде мол болады. Әрине. Вот сондай. Сөйтіп жаңағы кітаптарды да оқып тұрамыз. Дұрыс па? Литература жинап жатырмыз осы именно осы салада. Сол мен айтайын дегенім, сондықтан да бұл үлкен кәсіп. Сіз жан-жақты дамисыз ғой. Талантыңыз, тегі ұйықтап жатқан таланттар бәрі шығады ғой қопарылып тұрып. Қандай керемет, Мынау желілі маркетингті мен өзім өте қатты жақсы көрем. Мен өзім сахнаға шыққанда, жаңағы өз жұмысымда, Құрманғазы оркестрінде, шығамын ғой сахнаға. Үндемей шығасың, конференция сені хабарлайды. Сен сөйлеуге болмайды саған, хабарлайды. Поклоныңды, сәлеміңді бересің, күйіңді шертесің, шығармаңды ойнайсың, қайтадан поклоныңды бересің, сөйтіп молча кетесің. 40 жыл мен сөйтіп, 40 жыл сахнада сөйлеген емеспін. Көрдіңіз ба? Ал енді менің мынандай сол ораторлық сабаққа үйреніп жатырмын қазір. Сөйлеп, сахнаға шығып, енді қалтаңыз толғанда, кармандарыңыз толғанда, жағдайыңыз жақсарғанда өзің-ақ сайрап кетесің ғой. Мен сондықтан бұрын мен саусақтарым ғана сөйлеген. Қазір мен өзім сөйлеп жатырмын. Мынау қаржы мәселесі керемет, мынау адамды сайратып жібереді ғой, сайратып. Және ақшаны жаңағы жинақтау, финансовый грамотность дейді. Ол да профессия. Ол да өзің бухгалтерияң жүргізесің. Көрдіңіз ба? Тағы бір профессия қосылып жатыр. Мына желілі маркетингтің ішінде. Сондықтан жан-жақты. Одан кейін және қоса беріңіз. Сосын кейін және өзіңді бағалауды білесің ғой. Көп адамдарда самооценка, низкая самооценка. Келісесіз ғой. Ол көп адамдар өзін-өзі ұялшақтайды, ұялады, артқа тартады, самооценкалар төмен, сондай күмәнмен, жаңағы батыл емес, сондай. Бұл жақта өзіңді сыйлай бастайсың, өзіңді жақсы көресің, халықтарды жақсы көресің.
сөйтіп халықтарды Дұрыс жақсы көріп мейіріміңді төгесін. Қандай керемет профессия, тамаша, иә. Сондықтан бұл сетке келуге ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Егер келмесеңіз, онда көп нәрсе жоғалтасыз. Мен айтайын дегенім, осы қазір басқа компанияларға секіріп жатады. Біреу келді, мына жақтан түк шықпай жатыр ғой дейді, дағы басқа компанияға кетіп қалады. Қазір уақытша көп компаниялар келіп жатыр ғой, енді ол келіп жатыр, әлі келеді. Бірақ та стабильно біз осы Happiness компаниясында осы жерде тұрақты тұрмыз. Иә. Сондықтан осы компаниядан айырылмау керек, осы компанияда дамып, жетіліп, жетістікке жете беру керек. Иә. Менің айтарым сол. Керемет. Жақсы, әдемі сұрақ, жақсы жауап бердіңіз. Иә. Ал енді келесі сұраққа көше берейік. Сағат уже 9 болып қалды ғой деймін. 9-ға бір 5 минут қалды ма? Уақыт деген зымырап өтіп баратыр. Ал енді осы дәрежеге жеткен тәжірибеңізбен бөліссеңіз, және осы қысқа мерзімде сондай жетістікке жеткен сонымен құпиясын айтып берсеңіз, құпиясымен бөлісіп жіберсеңіз. Аян ханым, енді мен қысқа деп бүйтіп айта алмаймын. Пожалуйста. Иә, бізде жаңа айтып кететін болсақ, құпияда жоқ, былайша айтқан кезде. Қазіргі мынау адамдарға уже қалай айтамын, білім алу керек деп жатсыз ғой. Действительно, анау негізі бұл оқы және оқы деген сөз, ол Құранның өзінде жазылған. Оны әжем бұрмалап кейіннен алып алған. Расында бүйтіп бізде мына бизнестің өзі действительно мынандай жаңағы Құраннан көп нәрсе алынып жатады. Енді әрине біздерде жаңағыдай білім алу сабағы болып тұрады. Алғаш кезде жаңа айтып жатырмын ғой, спонсорларым кетіп қалды, команда қолға қалды. Алғаш кезде командаға сеніп жүре берген кез болар екен. Расында спонсорың болса, өзің анаңдай болып не қылар екен да, арқаңды еркелеп кеңінен тастап қояр екенсің да. Жаңағы кейде өзім спонсорыма сөйтемін ғой, мен кеңінен тастап қоямын, кейде қатты не бара жатсам ширатып алады спонсорым. Маржан дейді, болды. Бір сөзі маған жетпейді. Сөйтемін да, ес деп қоямын. Сіздің бір ауыз сөзіңіз қып-қызыл диплом деймін да кете беремін жаңағы спонсорыма да. Сол сияқты бұл жерде бір құпия жоқ. Сол кезде уже ойландық біз, негізі бұл бизнесте егер де мына семейный паралар болатын болса, желательно жолдасымен бірге, өзінің отбасымен бірге, бала шағасымен бірге істеген жақсы екен жұмыс. Жасаған жақсы екен, себебі ақылдасып келіп шешім қорытынды шығарар екен. Жаңағы екеуміз бірге қалып кеттік, не істейміз, не жасаймыз деп осылай неған кезде, қорықпа деп, кейде менде ұнжұғам түскен кезде жаңағы Мейірбек мырза, ой, әлі көресің, біз талай шыңдарды бағындырамыз деп қойды. Кейде оны не қылса, бұл бизнес қой, бизнес болғаннан кейін бірде көтерілесің, бірде түсесің деген нәрсе деп, жаңағы осылай бір-бірімізді басып, сонымен ақылдаса келе, қой, біз ақыр білім алып жатырмыз, оқып жатырмыз. Неге біз енді осыларды бөліспейміз командамен деп, алғашқы жаңағы біз өзіміздің ісімізді, күнделікті бізде сабақ болады ғой, неден бөлек, жаңағы офистегі, жаңағы общий болып өтетін, одан бөлек біздер жаңағы сабақты 3-ке дегіздіріп, ыңғайлы командамен бірінші ақылдасып, жаңағыдай бір уақытты белгілеп, біздер жаңағы сабақты өтетінбіз. Сөйтіп, бірінші алғаш кезде біз өзіміз өте бастадық, кейін келе-келе уже командаға бөле бастадық, уже оларда қызығушылық болды. Одан кейін жаңағы келе-келе уже бір-бірін ертіп әкелетін болды, мынандай сабақ күшті, керемет болады деп. Одан кейін жаңағы арман карталарын жасатқызатын болдық, адамға соның өзі кәдімгі жас бала ұқсап қалар екен. Қызығушылық оларды танытып, арасынан кейін қыс ауасы, көктем екен, жаз, күз демейміз, сондай уақыттарда біздер жиі бас қосуға, пикникке сыртқа шығып кетеміз, көкке. Сонда жаңағы таза ауаға шығып кетеміз, таза ауаға шыққан кезде ол жерде де енді қызықты сәттер болып тұрады, жаңағы ойнап күліп не қыламыз, бірақ бизнесті ортаға салатынбыз. Бизнесті ортаға салып, сондай тренингтер өткіздіріп, бір қызықты кереметтер. Міне сол кездері біздерде жаңа команда деген енді бірінен бірі қосылып, жаңағыдай қызықшылықпен келді. Бізде секрет ештеңе жоқ, сол болды бізде. Солай қызығушылықпен, солай танытып, жаңағыдай бір-бірімізді шақырып, осылай жұмыс бастап, Аллаға шүкір, қазір таңда міне 85 цикл болып отырмыз. Алла бұйыртса, енді биылдан қалмай, енді 100-ді жабамыз деген ойда болып отырмыз. Енді әрине, жаңағы сетевой маркетинг десең болады, алдымыздан шығады ондай адамдар. Жаңағы сетевой маркетинг,
еріккен адамдардың тірлігі ғой дейді. Мен айтамын, иә дұрыс айтасың деймін да. Сол ерігіп жүріп, мен ана жылына 2-3 рет шетелге барып жатырмын. Даже менде бір сондай случай болған, сетевой маркетингте жүрген кезімде, біздер Францияға баратын болғанбыз. Сонда қараңыз, завтрак бізде Москвада болды. Иә. Обед бізде Германияда болды. Ужин бізде бір күннің ішінде, қараң, 24 сағаттың ішінде. Ужин бізде Францияда болды. Сонда мен айтам да, мені біздің ерігіп жүріп, завтрак в Москве, обед Германия, а Франция, это ужин Франция деймін да. Вот біз еркен адамбыз деймін да, ерігіп, солай қалтамыз толтырып, и солай жаңағыдай бір күнде 24 сағатта біз солай тамақтанып жүрміз деп күліп айтам да оған. Сол сияқты. Е болмаса жаңағы аптасынан кейін ақша аламыз дейміз ғой. Сөйтсем бүйтіп айтады. Аптасына ақша аламыз, осылай аласың десең, ей, қойшы, ақымақ болмашы, сен сол жерде жүріп ақымақ болып жүрсің ғой дейді да. Мен айтамын, иә, дұрыс айтасың деймін да. Себебі мен ақымақпын деймін. Оказывается, сен ақылдысың деймін. Сен қанша айлық аласың десем, 250 мың дейді. Ой, молодец, супер деймін. Сен ақылды болғаннан кейін бір ай пахать етесің, 250 мың теңге айлық аласың. Ал мен ақымақ болғаннан кейін, мен аптасына алам 1 миллион теңгеден деймін. Сол ақымақтар алады ғой, нағыз ақымақтар деп бүйтіп қоямын. Сөйтсем, ақырында деген сөздер айтады да. Міне сол сияқты енді болады біздің де алдымызда, бірақ оның барлығына шейін жеңіл қабылдап алып кете беру керек та, былайша айтқанда. Мен қазір айтам, осы сетевой маркетингте жаңағыдай секрет ештеңке жоқ. Бәріміз қазір бір-бірімізді үйретіп жатырмыз, былайша айтқанда, бір-бірімізден алатынымыз көп. Мысалға, мен өзім мықты жаңағыдай спонсорларымыздың бір керекті жерлерін өзіме бұрмалап алып алам. Одан кейін жаңағы өзге де енді параллельный бар ғой, енді мықты крандарым. Солардың жаңағы сөздерін алып алам өзіме дегендей, бүйтіп не аламын да. Мен айтам, қиын нәрсесі жоқ қой жаным ау деймін да. Мына сетевой маркетингті бізге ең қиындығын көрген анау басында тұрған адамдар ғой деймін, 3 анамыз ғой деймін да. Сол 3 анамыз Омар қыздары не бір қотыр жолдан да өтті, не бір судан да өтті, не бір балшықтан өтті, не бір жылаған күні болды, не бір түнімен ұйықтамаған күндері болды. Міне сол деген бізге асфальтты, гладкий асфальтты салып берді да. Ар айналайын, сол гладкий асфальтқа бүйтіп отыр да, машинаңды от алдыр да, ар жақ қарай жұмысын жасап кете берсейші, дөңгеленіп. Одан артық саған не керек деймін да. Көрдіңдер ме? Сылтау айтатын адамдарды айтам да, неге сен сылтау айта бересің дегізіп айтатыным сол да. Ал енді сылтау айтпайтындар, осындай бізді тыңдағандар, действительно көкейі ашық, мына санасы ояу адамдар келеді, жұмысын жасайды, кете береді. Міне осындай. Ал енді өзіңізге айтатын болсам, осы Happiness компаниясына жаңа келіп, қандай дәрежеге жеттіңіз және қандай сізде айырмашылығы бар? Бұрынғы ісіңізбен, кәсібіңізбен. Бұрынғы жұмысымен, е? Қазіргі мына Happiness айырмашылық. Енді ол әрине былай табыс жағына келгенде, е? Айырмашылық табыс жағына келгенде деп ойлаймын. Енді екеуі екі сала ғой. Өнер саласы, ол жерде мен ұстаздық еттім. Мықты қазақтың қара домалақ балдары, талантты балдары, дарынды балдар келеді ғой бізге. Көрдіңіз бе, содан сынақтан қанша 3 турдан өтіп, оның бәрі ол түсу бізге институтқа түскендей, сондай бір үлкен жаңағы академияға түскендей, сондай бір өте қиын біздің мына өнер жолы негізінде. Және менің істеген мамандандырылған спец школасын айтам. Сол енді сонда ұстаздық етіп, штучный товар дейді бізде. Бір жаңа шәкірттен оқытамыз. 45 минут бір өзің оқушыңды отырғызып қойып, сонымен 12 жыл сонымен айналысасың ғой. Сонымен жұмыс жасайсың. Енді сондағы бір айлық күні дейтін профессия, ол баланы жетістікке жеткізу. Күніне 7 сағаттан дайындалу. Жаңағы 60 метр или 100 метрға рекордсмендер болады ғой олимпиададағы. Сол сияқты біздің мынау салыстырғанда музыка тура сондай ғой. Біздің жаңағы сол талантты балдарымыз күніне 7 сағаттан 5 сағаттан дайындалмаса одан түк шықпайды. Сондықтан жаңағы штучный товар дейміз. Енді солардың бәрін өз ықыласымызды, ынты-шынтымызды жүріп, жаңағы тәрбиелеп шығарамыз. Сонда оны үлкен бүкіл одақтық дүниежүзілік неге конкурстар болады, сол жаққа алып барамыз ғой оқушымызды. Сол кезде барып
гран-при алады. Менің талай оқушыларым гран-при алды, бірінші орындар алды, иә, лауреаттар болып. Алып, қаншама еңбек төгіп, солай, мінекей, как выжатый лимон дейді ғой. Сөйтіп ана балаң, гран-при деп қуанып, мәз болып, құттықтайсың ғой. Сосын барып бізді, білесіз ба, не деп құттықтайды? Бізге грамота береді. Ал енді Happiness компаниясында қалай? Happiness компаниясында премияны білесіз өзіңіз. Премия. Бір орынмен кірсеңіз $420,000, 3 орынмен кірсеңіз, 3 рет 3 есе көп аласыз. Дұрыс па? 5 есе. Сондықтан премия жағынан да айырмашылық бар бізде. Мына жақта грамота беріп атады. Грамота өте мықты жұмыс жасап кет, сен үздік ұстаз бол, үздік ұстаз деп саған атағын береді, бірақ та грамота ғой, сол медаль тағар ары кетсе. Бұл жақта жаңағы сондай грамотасын береді, біз болсақ мына жақта Happiness'те бұл жақта ауқымды ақшалар, Одан кейін және Happiness компаниясында біз жылына 4 рет, кемінде 4 рет біз шығып демаламыз ғой, саяхатқа шығамыз. Ол жақта енді бір айлыққа қараған ұстаздарымыз, былай санаторияға баруымыз мүмкін. Сол ақшамызды жинап, санаторияға денсаулықты бір түзеп алып, болттарымызды қатайтып, санаторияға барып, сәл бір демалып, сөйтуімізге болады. Енді шетелге білмедім енді, сонда бір экономный бір жақсы, мықты сондай ұстаздар, жинақтайтын ұстаздар өз ебін тапса, шетелге де шығуға болады. Почему нет? Мен енді өзімнің мамандығымды жамандамаймын. Мен соның арқасында жаңағы нан жедім. Бір Алла өзі куә. Нанымды жедім, қанша сауаптылық жасадым, сауаптылық деген сол мықты балдарды қазір менің оқушыларым үлкен сахналарда, мировой сахналарда өнерлерін көрсетіп жүр, жұмыстарын жасап. Сондықтан да өнерлі адам болғанына мен өкінбеймін ешқашан, барлығы да жақсы, бірақ та Happiness табыс жағынан, саяхатқа қыдыру жағынан енді өзіңіз көріп отырсыз ғой, айырмашылығы содан. Одан кейін тағы да айта кетейін, оны бәріңіз де білесіздер, ұстаздық ретінде бір жылда 12 ай бар. 12 рет біз табыс айлығымызды аламыз. Ал Happiness'те бір жылда 52 апта бар ма? 52 рет 2 түрлі табысымызды аламыз. Енді жер мен көктей ғой енді. Енді ақиқат қой ол енді, айтқанда. Сондықтан да біз әдемі өмірге талпынып, сондықтан да мен енді мынау жұмысымды да тастаған жоқпын, бірақ та осы бизнесті бірге алып жүрдім. Сондай, сол айтайын дегенім, айырмашылығы сондай. Әдемі. Ал енді сізге сұрақ, енді қандай мақсаттарыңыз орындалды? Қандай осы алға қойған материалдық жақтан? Енді армансыз адам болмайды дейді ғой. Барша адамда арман болады. Ол жерде мен мына Мұхтар Шахановтың бір кішкене қысқа өлеңімен айтып кетсем деп отырмын. Мынау жаңағы үлкен болып қалу үшін ғаламда, үлкен бақыт табу үшін ғаламда, мәңгі лаулап жану үшін ғаламда, үлкен арман керек екен адамға дейді. Енді армансыз адам болмайды емес қой. Бәріміз де армандаймыз, бір мақсат қоямыз, жоспарлаймыз, ар жаққа іс-әрекет, одан кейін нәтижесін шығарамыз деген дейді. Енді бұл Happiness компаниясына келіп, Аллаға мың шүкір, тәуба деп айтайын. Екі қызымызды да ешқандай кредитсіз, жаңа үй жай қылдық, білесіздер бізде мұсылман халықта қандай жаңа арқасынан артын тартынды апаратын, тойында бәрі ине жібіне дер түгел бердік. Одан бөлек үй алуларына көмектестік біздер. Одан бөлек Түркістан қаласынан баламыз жаңа оқуға түскен кезде общежитиеда қиналмасын деп алғаш кезде 1 бөлмелі үй дедік та, сонымен 2 бөлмелі, сонымен 3 бөлмелі ғой. Түркістанға да жиі келіп тұрамыз, жанымызда қала ғой. Дегізір бұл жерден де жаңа немізді, командамызды құрамыз деп 3 бөлмелі үй алып бердік. Одан бөлек осы Happiness компаниясына арқасында әуелі Алла әрине, және Happiness компаниясының арқасында. Одан бөлек біздерде мынау жаңағы Алматы қаласынан жылдың басында үй алсақ, жылдың аяғында Джетур деген джек машина алдық. Мақтанғаным емес.
Иә, Жоқ, одан өте бөлек тамаша. енді қызықтың көкесі содан кейін басталды. Мына бұл да бір Алланың беріп жатқан ризығы мен несібесі шығар. Біз енді Алладан ризамыз, қанша берсең де деп жаңағы сұрасақ, Алла асырып беріп жатыр. Мына Happiness компаниясының арқасында осындай жетістікке жетіп, былтырдың өзіне тағы да Астана қаласынан үй алып, және тағы да жаңағы Jeep деген жаңағы джип машина тағы да алып алдық. Міне қазіргі таңда иә, қазіргі таңда мынау біздер енді мынау жаңағы мынау Кеген ауданында, Алматы облысы, Нарынқол жақта Кеген ауданы бар. Ескендерді бар шығар. Бір жағы мынау Тяньши тауы, бір жағы Алатау тауы, Алатаудан астан Қырғызстан, Тяньшиден астан Қытай дегендей. Міне сол жерде отырып, мен қазір интервью беріп отырмын. Таза ауасында. Аллаға шүкір, мына Кеген елінде де қанша естімеген адамдар да бар екен. Енді жаңағы айырмашылығы деп өзіңізге қойған едім, мен де кішкене өзімді айтқым келіп кетті сіз айтқаннан кейін. Иә, 12 жыл мен жаңағы сетевой маркетингте жұмыс жасаған кезімде 12 жылда мен $3000 премия алыппын. Ал енді Happiness компаниясында 8 жылда $70,000 премия. Мен аптасын айтып жатқан жоқпын. Мен айтам да, қайда айырмашылығы жатыр деймін да. Одан кейін осы Happiness компаниясына келіп, менің енді қуантқан, мен сізге айтып кететін болсам, алғашқы $20,000 алған кезде рас па, өтірік па деген адамда сомнениеда болып қалады ғой. Бірақ жақында келе жатырмын деп, сонымен енді $20,000 алған кезде менің енді ішім ашынып жылады. Көзден жас тоқтамайды, енді кәдімгі жылады. Неге десе, мен айтып кетейін, енді осы жерде мен сетевой маркетингті алғашқы бастаған кезімізде кішкене үйде недоразумение болды отбасында. Сонда анам келіп, айналайын қызым, қойсайшы, отбасың ырын-жырын кетірме, не қыласын, таста, олай жасамай-ақ қой деген кезде, сіз қайдан білесіз, мен көресіз, бұл жерде директор боламын деп жаңа сөйтем ғой, енді отбасы бұзылып кетпесін деп, ол шырқы бұзылмасын деп отыр ғой. Сонымен жаңа сол компанияда жүріп директор болып Москваға жаңа бара жатқан кезімізде анам айтам ғой, міне көрдіңіз ба, мен директор компания болдым, Москваға кетіп жатырмын, мен сізді алып кетейін ба дедім. Сүйткенем, әй жарығым, мен қаяқтан білейін енді бұндай тірліктеріңді, біздің кезде ондай болмады, ісің оңнан болсын, жарығым, айналайын, сен оны мен апармай ақ қой, маған Алматыны көрсетші, мен Алматыны көрмегем деді. Жарайды, Москваға барып келгеннен кейін мен анамды Алматы қаласына өзім енеммен бірге алып келдім. Сөйтіп аралаттым, қыдырттым. Мынау осы қазір отырғанына Кеген ауданына да қайынбикем үйі, өзім туған қайынбикем үйі. Осы жерге де әкеп қыдыртып, ол ризашылығын беріп, батасын беріп анам. Сонымен ал енді апатайым, енді қай жаққа барасыз десем, енді Астананы көрмедім дейді. Жарайды, оған да мен сізді апарамын деп жүрген кезде, әйтеуір білесіз ғой, енді өмір болғаннан кейін ол кезде балдарым жетіліп тұрды, бірі оқуға түсіп жатыр, бірі тағы басқа дегендей, әйтеуір қу тіршілік, дүние деген жетпейді, білесіз, әйтеуір сөйтіп жүрген кезімде әйтеуір уақыт сағат зымырап өткенін байқамай қалыппын. Бірақ мына Happiness компаниясына келіп қалтам томпайып, жаңағы молжалы болып, молға батып $20,000 алған кезімде менің қуаныш та бар, өкініш та болды. Бірақ мен ақша болған кезде анамды мен дәл сол $20,000 Меккеге де апаруға болады, бірақ менің анам жоқ болды. Міне мен де сол жаңағы не қылатын, әлі күнге дейін мен анам болғанда мен соны апарар едім дедім. Мен Астана деген еді, соған жетіп дамадым. Қазір енді Меккеге апаруға ақша бар кезде, бірақ менің анам жоқ болды. Сол иманды болсын. Солай, Мариям ханым, сол үшін мен анау қазіргі серіктестерге айтатын, анаң бар ма, қалтаңда ақшаң бар ма, айтқан істе, апар, армандаған асын. Бұл өмір өзі қысылған нәрсе, компания беріп жатыр, аямайық, айтайық, шыңғырайық, мына аузы толтырып айту керек бүйтіп тұрып. Сен бүткіл арманыңа жетесің. Компания расында, мынау жаңағы сенің арманыңдар орындалады әрқашан демекші, мына Happiness компаниясы сенің бүткіл арманыңа қол жеткізер екен. Қанша елді көрсетеді, қанша жерді көрсетеді, екі қалтаңды толтырғызады, және мына ұлдары мен қыздарың жаңағыдай сұраған нәрсесін тауып беріп отырсаң, оның өзі кайф емес па? Оның өзі қайдан келіп жатыр? Әуелі Алла болса, екінші Happiness компаниясынан келіп жатыр. Сол үшін мынау серіктестерге айтатын, давайте бәріміз мықтап, әлі естімеген қанша халық бар,
соның мынау екі көзімізді оттай қылып, әрбір сөзімізді шоқтай қылып, санасына, жүрегін ашып тұрып айтып жеткіздіруіміз керек. Ал міне осындай мына армандарымызға қол жеткіздіріп, әлі болашақта армандарымыз өте көп. Оны Алла бұйырса, тағы бір кездесуде айтып жатармыз. Иә, әрине, Енді конечно. өзіңізге жаңағыдай кішкене сұрағым бар еді. Алдағы жоспарларыңызды жаңағыдай өзіңіздің. Мен де енді қысқаша айтып кететін болсам, жаңағы менде сол мақсаттарым орындалды осы жерге келгендегі, осы Happiness компаниясынан. Сонда жаңа бірнеше автокөліктерді оған ие болдым. Өзім өте жақсы көрем жаңағы автокөлік жүргізгенді. Сөйтіп жаңалап сөйтіп енді бірнеше автокөлік алып тастадым. Одан кейін тағы да енді басты мәселе бұл жерде ары қарай біз бизнесімізді жалғастыра беруіміз керек қой, пассивный доход деген сияқты. Сөйтіп Алматыдан менде пәтерлер алдым, жаңа жилой комплекстан дейді ғой, жаңа нелерден. Жаңасын аламын мен алғанда. Солай, енді біз Шымкенттен, Түркістаннан, Астанадан алатын арманымыз бар енді. Сол, сөйтіп осы пока Алматыда пәтерлерім бар. Сол, Аллаға шүкір. Одан кейін мен өзім енді менің өмірімді біршама біліп қалдыңыз. Мен өзім саяхатты өте жақсы көретін адаммын. Талай жыл гастрольде жүрдім дедім. Алматыда шыдай алмаймын, отыра алмаймын. Жылына бір 2-3 рет, 3-4 рет шықпасам, шетелге демалуға дегендей. Жылда жаңағы семьямызбен біз шетелге шығып кетеміз, айлап сол жақта демалып келеміз. Одан кейін саяхаттарым менің анау жаңағы Барселона, Испания, одан кейін Италияның мынау Сапог дейді ғой, карта бойынша Сапог. Содағы құрғақ жермен тез айтып өте салайын. Римнан бастадық, одан кейін Сиена, одан кейін Монте-Катини, одан кейін Пиза, Пизанская башня, одан кейін жаңағы Флоренция, Венеция, соның бәрін былай жүріп көрсем, осы жер арқылы. Ал енді мынау теңіз жағынан Генуя, Неаполь, одан кейін Сицилия, ар жағында Мальта, енді ол бөлек республика. Сондай жерлерде енді осы Happiness компаниямыздың мүмкіншіліктерінің арқасында, Аллаға шүкір. Қандай бұл енді бақыт емес па? Қандай? Сондықтан да енді өзіңіз білесіз, жолда біз бұлай промоушндарды орындаймыз, сөйтіп шығып жатырмыз бұйырған сол нелерге. Жылда Хайнянға барып демалып жатырмыз, өзіңіз білесіз, Маржан ханым, мен уже 3 рет, 4-ші рет барам, Құдай бұйыртса. Одан кейін тағы да Дубай дейсіз, Абу-Даби дейсіз, ар жағында Куала-Лумпурға өткенде бардық, Малайзияға. Енді айта берсең, одан кейін және Париж. Париждің өте алыс орналасқан жаңағы регион дейміз ғой, біздің немен айтқанда, Марсель. Марсель 500 километр ғой деймін, егер мен есімнен шықпаса. Париждан, оказывается, өте алшақ тұрған сол Марсель. Енді тарихқа сондай бір бай жер ғой өзі. Не бір ана Три мушкетера дейді, граф Монте-Кристо дейді енді. Айта берсең, соның бәрін барып өз көзімен көрдім. Марсельде болдым. Понимаете? Енді сондай енді осы өмірдің, және Разихан Омарованың сөзі бар да, өзің ой өрісің өседі, кругозорың өседі, көзіңмен көресің, көзіңді тойғызасың дейді. Қандай керемет сөз, саяхатқа жиі шығып тұрған қандай керемет. Кругозорың өседі ғой. Көзің тояды дейсің. Әдемі мынау, бүкіл мынау жер шарының жерлерді көргенде қандай өзің прямо қуанасың. Өте қатты қуанасың. Одан кейін Пекинда мен болдым. Оны ешқашан армандамаған. Пекинда болдық. Сонда ар жағында 200 километр Тяньцзин деген қаласында болдық. Заводтың өзінде жаңағы скафандра киіп, бәрі стерильно, қолымызды қанша жуып, сөйтіп жаңағы сондай иньянды соблюдать етіп, сөйтіп жаңағы Тяньцзин қаласында болдық. Және мынау Қытайдың несіне, жаңағы китайский стена дейді ғой, соған көтерілдік. Оны тіпті мен армандамағам даже. Сондай армандар орындалып жатыр ғой. Көрдіңіз бе, қандай керемет. Одан кейін тағы да мен айтпасқа болмайды. Кішкентай кезімде
Мен бөлмемде үлкен карта мера ілулі тұратын. Әкеміз іліп қойған, өзі жаңағы тоже жақсы көрді саяхаттағанды. Сөйтіп сол көрші қыздарымды жинап аламдағы сол бір-бірімізге жасырынбақ ойнаймыз. Сол картаның ішінде елдерді, сол қалаларды жасырып. Сонда жаңағы мен прям сол картаның алдында тұрмын, үнді мұхиттың алдында тұрмын енді. Сол бір нүктені көрдім, Мали деген бір нүкте. Көрдім дағы, соны жасырдым ғой қыздарға. Сөйтіп тұрып, сол көз алдымда суретке түсіріп алғам ғой. Көз алдымда мына ойымда, миымда қалып қойған ғой сол. Мали. Пандемия кезінде бір топ қырандар жиналыстағы бір сәтте елдің бәрі ол кезде қорқып, далаға шығуға қорқып отыр, бір-бірімен сөйлесуге қорқып отыр да, изолированный бәрі. Сол кезде біз бір топ қырандар жиналып алдық дағы, Мальдивский островға ұшып кеттік қой. Сөйтіп, сол Мальдив аралында демалғанбыз. Сонда сол кішкентай кезімдегі арманым орындалды. Қандай бақытты болдым сол сәтте. Кішкентай кезімдегі арманым Мали қаласына самолетпен түсіп келе жатырмыз жәлдегі да. Өзі кішкентай ғана. Ол жақтың бәрі қара жер жоқ, барлығы да жаңағы теңіз емес, мұхит қой, мұхит. Жақында енді біздің жеңімпаздарымыз сол Мальдивский островға барады ғой, Мальдив аралына барады, Құдай бұйыртса. Вот. Сондай жаңағы осы именно Happiness компаниясында сөйтіп кішкентай кезімдегі арманым орындалған. Соны айтайын. Одан кейін маған сұрақ қойдыңыз, қандай жоспарың бар деп. Иә, жоспарың бар дедіңіз ба? Енді алдағы қойған жоспарлар көп қой. Өте көп. Ең басты жоспарым және команданы өсіру, жастарды баулу. Көбінесе қазір білесіз ба, көп жастар оқу орындарын бітіріп жатыр, бірақ көбісі жұмыссыз. Сондықтан да біз неғұрлым көбірек шақыра беріп, сол көзін ашып, сол жастарды баулуымыз керек. Енді өзіміздің поколение келіп жатыр, енді бірақ та жастар сондай мәселе алға қойған бір мәселенің ең главный жәлдегі жоспар сол. Шақыра беру, сол адамды тәрбиелеу, жәлдегі бизнесқа баулу, үйрету, оқыту, сол ғой еді. Сол біздің неміз жаңағы. Сонда жәлдегі я причина успеха другого человека дейді ғой. Сондықтан да біз себепшіміз. Сондықтан жатпай, тұрмай, талмай жұмысымызды жасай беру. Бұл жерде енді мұрын қанайтын жұмыс жоқ қой. Араласып жүріп, қарым қатынаста араласып, сыйласып жүріп, бизнесқа шақыра бересің. Жәлдегі ойлары озық, жәлдегі сәл бейімі бар бізге адамдарды аламыздағы, оларды үйрете береміз. Енді бұл бұлай өте қиын түгі де жоқ негізінде, иә, Маржан ханым? Өзіңіз не дейсіз? Өте орынды айтып жатсыз. Негізінде бұл бизнес нағыз, мен өзім айтам қазір таңда жалқау адамдардың тірлігі ғой деймін. Жалқаулық жасап жүріп жаңағыдай тірлігі істейтін нәрсе. Мәңгілік мысалға бақытқа жету үшін дейді, уақытша өзің қиындыққа төзе білу керек та. Біздер сәл кішкене аптасына айлық алмай қалса, ой, ақша алмай қалды. Болмаса жаңағыдай бүйтіп неғылсаң білімге кел десең, мен бәрін білемін дейді. Біз әлімге де өзіміз білім аламыз. Сол аптасына болып жатқан несіне арасына кіріп тыңдап, мына кісі бүйтіп айтты, мына керегі. Себебі неге бүгін келген адамның өзінен де біздің алатынымыз өте көп. Оларды біз сыйлай білуіміз керек та. Бізде енді кейбіреулер сәл қиындыққа шыдай алмай қалады, жаңағыдай, ой, білемін, өтіп жатқан сабағыңды білемін, осылай білемін деп шығады. Иә. Айтып, сендер қайтқан білесіңдер деймін да, біз үйсіп, Құдай қаласа мына алтын қырайын болайын деп жатырмыз деймін. Біз әлі ішінде білмейміз, сендер қайтқан білесіңдер деймін да. Осындай білеміз дегенде көп болады, сәл қиындыққа төзе алмайды, жоқ деген сөзге шалқардан кетеді. Осы сетевой маркетингте жүргенде бір қызды айтып берейін. Бір күні жаңағы өйстіп информация беруге бардық, жаңағы келіншек біз айтты, сіз біздің үйге келіңіздер, осылай информация беріп кетсеңіздер деді. Жарайды дедік, сөйтіп звонок неғаны, ой, мен жұмыстан шыға алмай жатырмын, үйде күйеуім бар, кіре беріңіздер деді. Жарайды дедік, сонымен 3 қыз болып кіріп алдық анаяққа. Обал не керек, жолдасы үйге кіріңіздер деп жайғастырып, бізді үйіне кіріп, залға отырып. Бір уақыттан кейін, сен қаяқтасың деп звондасақ, мен жұмыстан шыға алмай жатырмын, күйеуіме информация беріңізші дейді. Жарайды онда дедік, жаңағы бас салып информация берейін деп жатырмыз ғой енді. Саламатсыз, отырыңыз, біз осындай компаниядан деп бүйтіп бастағанымыз сол еді бір уақытта. Орнынан атып тұрды да.
сыртқы есікті ашып, сыртқы есікті ашты да бізге бүйтеді ғой. Мынаны көрдің бе дейді да. Түсінбей қалғанбыз ғой дейді. Сөйтсем, енді бүйтіп қояды ғой. Енді шығыңдар десе бола ма? Үшеуміз түк білместен тыпыр киініп алдық та, қыс ауасы. Есіктің алдына дворға шығып, деп айқайлап күліп жатырмыз да. Қазіргілер жоқ істемеймін деп айтты дейді, шалқадан түседі ғой. Жаңағыдай. Сондай нәрселерді көрдік, бірақ оның бәрін жеңіл қабылдау керек қой. Жоқ десе ол өзіне жоқ деп жатыр, ол бізге емес шындап кетті. Иә. Сол үшін бұның бәрін жеңіл қабылдай беру керек қой. Ана боларға да болмасқа да сылтау айтып. Солай біздерде енді мынау командам жайында айтатын болсам, енді менде халықаралық үлкен команда бар. Енді менде әлі қырандар шыққан жоқ, бірақ болашақ қырандарым бар. Менің мықты білімді, мықты Убекова Бижамал деген менің мықты серіктесім бар командамда. Және біздің атақты Шымкенттің гүлі Лабекова Жұмагүл ханым, Лабекова Жұмагүл Егенберді қызы. Ол кісі де болашақ қыран және мықты белсенді жұмыс жасап жатқан менің командамда серіктестерім бар. Сол енді осы сөзді пайдаланып мен көшбасшыларымызға, осы президентімізге және үш апалы сіңілі біздің өте ардақты, өте қатты жақсы көреміз. Мына осы Алматыда офиста жүргенде өте қарапайым любой сұрақтарымызға жауап береді. Сіз айтып отырсыз ғой, жаңа бейбіт мынаны қандай әрбір енді көмектесіп, жаны қалмай көмектесіп тұрады, сондай. Сол сияқты бізде Алматыда да көз алдымызда жүр, любой сұрақтарымызды шешіп бере алады. Смело біз барып сұрай аламыз. Оның өзі бақыт емес па, қандай керемет. Сондықтан да үлкен алғысым шексіз үш апалы сіңіліге, осы дара жолда осы мынау Happiness компаниясын бізге бұйыртып, қандай керемет ақылдылық жасаған. Сөйтіп қаншама халықты риза етіп жатыр, қаншама халықтың денсаулық алып беріп жатыр, қаншама халықтар байып, өз жағдайларын, әл-ауқатын түзеп алып жатыр. Бұл деген өте енді нағыз алғыс, енді сауаптылық қой нағыз. Көрдіңіз бе? Сондықтан да Алла разы болсын, ұзақ өмір сүрсін, бақытты болсын, дегендері алдынан шықсын. Әлі командамыз, әлі мынау компаниямыз өсіп өркендей берсін, Құдай берсе. Президентіміз қандай керемет қарапайым адам. Ол қандай 26 жасында ашса, қазір 40-та жасы. Әлі жап-жас. Болашақ алда әлі біздің мына Happiness-тің болашағы. Сондықтан да талмай біз жаңағы қанаттанып, ынты-шынтымызбен, ықыласымызбен сол бизнесті дамытып, ары қарай командамызды өсіре беруіміз керек. Ішінен мықты жаңа лидерлар шығаруымыз керек. Ол да планда бар. Одан кейін барып, енді менің көшбасшыларым бар. Сәуле Сериковна, Нұржан Балчаевна. Бұл кісілер де өте қасымда, әрқашан қолдау, сөз қолдау, көмектесу, бұлай сондай жаңағы көмегі өте жақсы қасымда әрқашанда. Солай мен өзімді бақытты деп санаймын. Осы Happiness компаниясына келіп, ақылым келіп кетіп қалмай, осы жерде без негізінде мен однолюбпін. Бір нәрсені ұстасам, мен енді Құдай тайдырмасын енді, негізінде осы біздің бақыт өте дұрыс бақыт. Өте дұрыс. Не көп компания көп. Бірақ та соның ішінде мықтысы осы Happiness компаниясы. Сондықтан да мен бақыттымын деп санаймын, Маржан ханым. Өзімді бақытты деп санаймын. Осы компанияға келгенде мен бақыт деген сөздің толық мағынасын мен өзім осы жерден көрдім. Көрдіңіз бе? Қандай? Дұрыс айтасыз, рас қой. Атына сай ғой, бәріне, өзіңіздің армандарыңыз орындалып жатса, азанда тұрғанда ұйқыңыз қанық болып, миыңыз тынық болып, жақсы көңіл күймен тұрсаңыз, командамен жұмыс жасап, жұмысқа келген кезде күліп ойнап, оның бәрі бақыт әрине. Әрбір күніміз, әрбір бақыт. Расында бақыт деп босқа қоймаған, аты да лайықтығы. Өте лайықты. Солай әрбіріміздің бәрі бақыт болып тұр. Міне осылай. Жақсы, керемет. Қандай керемет. Маржан ханым, сізге көп рахмет осындай сұхбатыңызға. Енді мен сізден қазір аларым көп болды. Өте мықты, сондай маған мотивация болды, сабақ болды сіздің берген осы мына интервьюіңіз. Қандай өзім сізден сол естіп ләззат алып отырмын.
жасай негізі беріңіз. рахаттанамыз енді, Мейірбек мырза біз екеуміз. бір-бірімізді, біз бір-бірімізді танып бүйтіп неғанымызбен жаңағы көп нәрсені былай білмейді екенбіз ше, былайша айтқан кезде. Қазір мен мысалға сіздің қанша историяңызды, қанша тарихыңызды естіп біліп дегендей кезінде осындай адам болған екен. Әрине енді бұл бизнеске ешкім жаңағы топ етіп түсе салмайды. Әр адамның өзінің бір кемшілігі болады, сол кемшілігін толықтырамын деп келеді. Бірі денсаулық деп келеді, біреу орта іздеп келеді, бірі жетістікке жетем деп келеді, бірі путешествие деп келеді, бірі жаңағы не дейді, әлеуметтік жағдай дегендей бар ғой. Мысалға ащы болса да шындықты айтатын болсақ, мына орта жастан асып әлі күнге дейін үйсіз күйсіз жүрген қаншама жандар, отбасылар бар. Ол өтірік емес қой былайша айтқанда. Иә. Солай, енді біздің тыңдап отырған серіктестерімізге рахмет, бізбен бірге болып, біздерге қолдау көрсеткендеріңізге алғысымыз шексіз. Қосарларыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, көріңіздер, айтыңыздар. Сағат қанша болып қалды? Уже 9:30 болып тұр. Мен де өзім сол рахметімді айтайын осы тыңдармандарға, осы құрметті серіктестерімізге уақыттарыңызды бөліп, алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен бірге болғандарыңызға мен ризамын. Сіздер де сондай өз мақсат мұраттарыңызға жете беріңіздер. Осы тыңдармандар, серіктестер, сіздерге де сондай үлкен жетістік тілеймін. Статустарға жоғары көтеріле беріңіздер, өрлей беріңіздер. Маржан ханым, сізге де соны тілеймін. Мырза екеуіңізге бақытты болыңыздар, бала шағаларыңыздың рахатын көріңіздер, тойда бірге тойлайық. Сол тек қана жақсылық баршаңызға. Сол, онда не қыламыз? Сұрақ бар ма, жоқ па? Ана жақта бар екен бізде. Қосам деушілер. Етіп жатырсыз, өзіміз бастап өзіміз. Прям еркіндік болды ғой бізге, қандай керемет, Керемет, жақсы. Ондай болса, 1 сағат 30 минут болды ма? 1 сағат 35 минут кетті ма? Жаңағы біздің кездескенімізге. Ондай болса, онда тамамдайық. Сұрақтарыңыз болса, қандай іштегі сұрақтарыңыз болса, Нәскентай? Оны қойса болады. Біздің Күпан анамыз да отыр екен. Ол кісіні тыңдап кетсек. Күпанбай болады мына? Ой, қандай керемет. Тағы кімдер бар? Мен мына жақтан көрінбей тұр. Маған көрінбей тұр. Керемет, еркіндік болды ғой, ұзағынан. Өте керемет болды ғой, екеуміз сондай бірге отырып шай ішіп, жәлдегі сондай сұхбаттасып отқандай бір. Басқа ешкім жоқ, біз үшін өзіміз екеуміз ғана. Бақыттым дегендей болды ғой. Әңгіме дүкен құрып отырмыз сөйтіп. Сол енді, ризамын. Айналамыздағы қанша адамдар барлығы да, бір-бірімізге тілеулеспіз, қандай керемет жандар. Бәрін жақсы көремін. Өте тамаша. Шымкентке барғанда қандай мен прямо әрқашанда мотивация алып келемін Шымкенттен. Сіздердің сондай мынандай деп тұрған жаңағы. Құрметті серіктестер, айтарым, мынау уже ертең бізде 10-на тимбилдинг, әлде де болса билет алмағандар үлгересіздер, алып қалыңыздар. Шымкентте вообще на высшем уровне өтейін деп жатыр. Асырыңыздар, мынандай керемет тимбилдинг. Ол жерде ораторский, сөйлей алмаймын деген әсіресе адамдарға вообще күшті керемет возможность туып тұр, мүмкіндік туып тұр. Сол мүмкіндікті алып қалуға тырысыңыздар. Енді өте тамаша өтеді. Тем более керемет санаторий, ол жерде вообще отличный. Кезінде ол жерде қай жылы болдық біздер? Осыдан 2017 жылы ма, бір Алматыда болғанбыз. Раскен, сенің даусың что-то естілмей жатыр. Микрофонды. Нәскен? Микрофонды қосса, микрофонды. Микрофонды қосып бермесең. Қосамай жатыр ау микрофон. Нәскентай, микрофон қоссай. Что-то бірдеңкені айтып жатыр, бірақ не алмай жатыр. Вот. Мынау уақыт дегенің керемет қой.
шектеусіз уақыт. Қандай тамаша. Кешкісі сондай болады ау деймін, рахат екен ғой, иә? Араға деген болды ғой. Спокойно Тағы да отырып. айтуға не қалды, ал құрметті серіктестер, ақыры отырмыз ғой. Бұл Иә. жерде көп адамдар кейде айтады, маған жігер берші деп жатады да, жігер ол өзіңізден туындайды. Иә, әрқашан ол өзіңіз жігерлі болуыңыз керек. Жігерді өзіңізге өзіңіз туындатуыңыз керек. Кәдімгі эмоциямен дегендей да. И одан кейін барып жаңағы рухани байлығыңызды аша білуіңіз керек. Одан кейін ар жақ қарай жаңағы өзіңнің жаңағыдай осы компанияда денсаулығы мықты адам екендігіңді көрсеткізу керек дегендей. И табанды болу керек. Иә. Иә. Намысты болу керек. Өзіңді өзің қамшылауың керек қой. Иә, сонда Дұрыс барып айтасыз. жетістікке жетесіздер. Иә, құрметті серіктестер, осылай. Күпән апамыз шықты, Күпән апамыз. Аха. Иә. Күпән Байболатовна. Иә. Үшінші апта уже 22. Аха. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, иә, естіліп жатыр. Бірақ өзің көрінбей қалдың. Саламатсыздар ма? Кеш жарық, керемет эфир болып Мгм. Так. Ага. Маржан ханым. Ал мен мына адамдарым күтіп отыр. Оларды қазір қоя Ондай болса, не істейміз енді? информация беруім керек. Аяқтаймыз ғой деймін. Күпән апамызды тыңдайықшы. Давайте, конечно. Иә. Шамай жатыр ау деймін. Алло. Саламатсыз ба, кеш жарық болсын. Әңгімелеріңіз жарасты. Енді уақытты сіздер өте бақытты адамсыздар. Біз бір сағаттың ішінде есіміз шығып уақыт жетпейді деп сөйлеген едік. Енді әңгімелеріңіз өте тиімді, өте керемет болып соны айтамын ғой. керемет жақсы шығып жатыр. Білген адамға, білмеген адамға, көрген адамға, көрмеген адамға, естіген адамға, естімеген адамға өте бір ғанибет әңгімелер болып жатыр. Бұл енді әңгімелеріңізді, тарихтарыңызды жақсы жеткіздіңіздер халықтарға. Сондықтан бақытты болыңыздар. Уақыттарыңыз мына 1 сағат 40 минут ешкімге берген емес. Сендер керемет ерекше адамдар болдыңыздар. Әңгімелеріңіз жұртқа ұнаған шығар содан кейін, иә. Сондықтан рахмет. Енді игерулеріңіз керемет болды, уақытты. Жақсы сөйледіңіздер. Болашақта еңбектеріңіз жансын, үлкен статусқа жете беріңіздер. Амин. Жақсылық сіздердің әр компаниядағы әр адамға сіздердің болашақтарыңыз, бақыттарыңыз бәріне өте бір өнегелі дүние болсын. Рахмет, сау болыңыздар. Рахмет. Рахмет сізге, алғысымыз шексіз, бас иеміз сізге. Иә, не дейді, батаменен ел көгереді дейді ғой. Сіздің осы батаңыз бізге керек болып тұр ғой. Рахмет, Алла разы болсын. Иә, мынау 100 жас емес, 150 жасты жасап беріңіз. Шымкентте мен куратор болған соң енді чемпиондықтың өте жоғары дәрежеде өткеніне қуаныштымын. Соған өзімде көп ойланып, көп тезірек адамдар көбейсе екен, молайса екен, үйренсе екен, барса екен, көрсе екен деген ниеттеміз ғой бәрімізде. Сондықтан рахмет сіздерге. Сау болыңыздар, сау саламатта болыңыздар. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет. Сау болыңыз. Маржан ханым. Маржан ханым, давай жаным. Жақсы онда, иә? Жақсы, сау болыңыздар, рахмет. Алла тыныштығын берсін. Иә, ертеңгі күнге аман-есен жетіп, компаниямыз 1000 жыл жасасын. Келесі эфирде кездескенімізше. Аман сау болып тұрайық. жиі болып тұрсын. Иә, жиі болып тұрсын. Тимбилдингте кездесеміз, Құдай бұйыртса, Шымкентте. Құдай қаласа. Иә. Тек қана жетістік. Сәттілік. Рахмет жаным, рахмет. Рахмет сіздерге. Давайте, жақсы. Қалай шығатын еді енді? Так, 19 участник отыр екен. Так,
Ну что тогда, шығамыз ба? Давайте, жақсы онда шығайық. Шығамын ғой. Так. Мгм.